Қайырлы күн, құрметті Тамыз конференциясына қатысушылар және қонақтар. Біз сіздермен бүгін Тамыз конференциясының аясында мектеп кітапханасына байланысты секцияны өткізгелі отырмыз. Тамыз конференциясы еліміздің 30 жылдық тәуелсіздігіне, ел тәуелсіздігіне және ұлы ағартушы ғалым Ыбырай Алтынсариннің бағытталып көрсетіліп отыр. Бүгінгі конференцияның болуы бұл Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының студиясынан тікелей эфирде жүзеге асырылып отыр. Конференция барысында өздеріңіздің көкейлеріңізде жүрген сұрақтарыңыз бар болатын болса, арнайы осы YouTube каналында тікелей эфирде сіздер өздеріңіздің сұрақтарыңызды жазбаша түрде қоюларыңызға болады. Жазбаша түрде жазып, одан кейін біз мүмкіндігінше осы сұрақтарға жауап беруге тырысамыз. Конференцияның барысында сіздер мектеп кітапханасының бүгінгі заманауи қалай жұмыс жасайды, оның қандай бағыттары бар, қандай әдістері бар, жалпы баламен жұмыс жасаудағы мектеп кітапханасының орны, мектеп кітапханасының рөліне байланысты біршама тың ақпараттар алады деген үлкен сенімдеміз. Ал енді сіздердің назарларыңызға ОСР-дің жалпы балалардың функционалдық сауаттылығына байланысты арнайы түсірілген бейне жазбаны назарларыңызға ұсынғымыз келеді. Саяхатшыға жол сілтейтін тұсбағдар тәрізді. Экономикалық ынтымақтастық даму ұйымының оқу тұсбағдары да. Жылдам және қарқынды өзгеріп жатқан тұрақсыз әлемде оқушыларға біз қалайтын жарқын болашаққа жету үшін жол табуға көмектесе. Бұл әлемнің әртүрлі елдердің саясаткерлері мен зерттеушілері, мектеп басшылары мен мұғалімдері, сондай-ақ оқушылары бірігіп күш салып әзірлеген, білім мақсаттарын түсіндіретін және үнемі дамып отыратын білім беру бағдары. Оқу тұсбағдары оқушыларға өз әлеуетін жүзеге асыруға, қоғам мен жалпы адамзаттың әл-ауқатын жақсартуға қажетті құзыреттіліктерді анықтайды. Бұл құзыреттіліктер білімнің, дағдылар мен көзқарастардың құндылықтардың негізінде қалыптасады. Тұсбағдарды бағытқа алған оқушы қарекетшіл болады, яғни алдынан мақсат қоя алатын болады. Өзгерістерге қол жеткізу үшін оқушы өз әрекетіне саналы түрде және жауапкершілікпен қарап, шешімді өзі қабылдайды. Алайда оқушы жалғыз әрекет етпей, оған жарқын болашаққа бағыт беретін және өздері бірігіп әрекет ететін құрдастары, ата-аналары, мұғалімдері және қоғам қолдау көрсетеді. Тұсбағдар жарқын болашаққа жету үшін оқушыларды белгілі бір базалық білім болу керектігін айқындайды. Оған тек оқу сауаттылығы мен есептеу қабілеті ғана емес, сондай-ақ деректермен жұмыс істей білу сауаттылығы, цифрлық сауаттылық, тән мен жан саулығы, әлеуметтік және эмоциялық құзыреттіліктер жатады. Өзінің және қоғамның болашағын құру үшін оқушылардың бойында белгілі бір өзгертуші құзыреттіліктерді дамыту қажет. Бұл қабілеттер жаңа құндылықтарды қалыптастыра, шиеленіскен жағдайларды ретке және өз әрекеті үшін оқушы жауапкершілік алатын болады. Бұл құзыреттіліктерді дамыту, болжау, әрекет, рефлексия циклы бойынша жүзеге асырылады. Оқушылар қарекетшіл болған сайын рефлексия жасай алатын болады және соған сәйкес әрекет етеді. Сол арқылы олар өздерінің ойлау қабілетін үнемі дамыта түседі. Біз қалайтын жарқын болашақты әркім әрқалай елестетсе де, қоғамның әл-ауқатын арттыру біздің ортақ мақсатымыз. Оқу тұсбағдары барлық жастағы оқушыларды жарқын болашаққа бағыттайды. Құрметті конференция қатысушылары және әріптестер, біз бүгінгі осы Тамыз конференциясының аясында секциямызда Назарбаев зияткерлік мектептерінің мектеп кітапханасының жұмысының дамуына байланысты өзіміздің тәжірибелерімізбен бөліскіміз келеді. Өз кезегінде Назарбаев зияткерлік мектептерінің кітапхана жұмысы бірнеше бағыттармен жұмыс жасайды. Соның ішіндегі ең алғашқы бағытымыз бұл оқу сауаттылығын арттыруға арналған бағыт. Оқу сауаттылығын арттыруға арналған бағытта түрлі жобаларды, түрлі интерактивті әдіс-тәсілдерді, ойын түріндегі әдіс-тәсілдер, оқу клубтарының жұмыс жасауы,
Және де басқа да стандартты емес әдіс-тәсілдерді қолдана отырып, жалпы оқушының кітап оқуға деген қызығушылығын арттырудың жан-жақты жобалары қарастырылған. Және де келесі біздің бағытымыз бұл зерттеу бағыты. Оқушылардың ғылыми жұмыстарымен айналысатын кезде осы зерттеу тақырыптарының ашу маңыз аясында қандай әдістерді кезең-кезеңімен жүзеге асыру керек. Осыған арналған біздің педагог кітапханашыларымыз арнайы тренингтер, болмаса жағы әртүрлі мынау зерттеудің арнайы бүкіл әлемге танымал әдіс-тәсілдері, Big 6, Guided Inquiry секілді осындай әдіс-тәсілдерді қолдана отырып, оқушыларымыздың ғылыми зерттеу жұмысын жасау үшін кезең-кезеңмен сатылап, қалай жүзеге асырудың әдіс-тәсілдеріменен үйретіп, бөліседі. Және де келесі бұл ақпараттық сауаттылығын арттыру, балалардың жалпы ақпараттық сауаттылығын қалыптастырудың арттыруда да бірнеше жан-жақты әдіс-тәсілдерді қолдана отырып, балалардың мынау әртүрлі ғаламтордағы ресурстарды тиімді пайдалана алу, арнайы сенімді ақпарат көздерін ажырата білу, және де оқушылардың жұмыс жасау барысында, әртүрлі жобалық жұмыстарды жасау барысында сілтемелерді дұрыс қою, сенімді ақпарат көзін тиімді пайдалана алу секілді осындай бірнеше бағыттарды, дағдыларды үйретеміз. Және келесі бұл тағы да бір маңызды бағытымыз, мұғалімдерменен бірлесе жұмыс жасау, мұғалімдермен бірлесе отырып кіріктірілген сабақтарды өткізу. Бұл ең алдыменен әсіресе бастауыш сыныптардағы өте тиімді қолданылатын интерактивті әдістердің пайдалануы, сонымен қатар әртүрлі білім берудің қосымшаларын пайдалана отырып, мұғалімдердің сабақ өткізуіне қызықты болу үшін балалардың жалпы қызығушылығын арттыру мақсатында мұғаліммен бірлесе отырып сабақ кіріктірілген сабақты өткізуі. Бұл яғни өз кезегінде мысалы физика, математика, химия, қазақ тілі немесе орыс тілі, ағылшын тілі секілді тіпті дене шынықтыру пәнімен де бірлесе отырып педагог кітапханашылар осындай кіріктірілген сабақтарды өткізу мүмкіндігіне ие. Яғни бұл кіріктірілген сабақтарды жүзеге асыру барысында мұғалім өзінің пәні бойынша жаңа тақырыпты ұсынып, жаңа тақырыпты балаларға түсіндіргеннен кейін сол сабақты бекіту, пысықтау мақсатыменен мектеп кітапханашысының арнайы интерактивті қызықты тәсілдерін пайдалана отырып, сол пәннің мазмұнын сол әдістерге сала отырып, жалпы балалардың түсінуіне, балалардың жалпы сол пәнді толыққанды білуіне бірнеше, яғни ықпал ететін осындай әдістерді пайдалана отырып, бұл өз кезегінде мұғалімдер қауымменен педагог кітапханашының ынтымақтаса жұмыс жасауының тағы да бір белгісі. Және де өз кезегінде мұғалім өзінің сабақ жоспарын жоспарлауда арнайы осы педагог кітапханашымен бірлесе отырып, қандай ресурстарды пайдалануға болады, қандай әдіс-тәсілдерді қай жерде тиімді пайдалануға болатынын бірлесе отырып, ынтымақтастықтың арқасында серіктесе отырып, осындай жұмыстарды жүзеге асыру мүмкіндігіне ие. Және де біздің келесі бағытымыз Назарбаев зияткерлік мектептерінің мектеп кітапханасының жұмысын 2012 жылдардан бастап еліміздің барлық жалпы білім беру мектептеріне іс тәжірибе тарату ретінде өзіміздегі енгізген барлық тәжірибелерімізді өзімізде орнатып, көрсетіп, балалармен жұмыс жасағаннан кейін біз өзіміздің әріптестерімізге жалпы білім беру мектептеріне семинар, мастер-класс, тренингтер өткізу арқылы өз тәжірибемізбен бөлісеміз. Мұның дәлелі бүгінгі таңда республикалық көлемде көптеген өңірлерде біздің әріптестеріміз, жалпы білім беру мектептерінде жұмыс жасап жатқан әріптестеріміз осы үйреткен, бөліскен тәжірибелерімізді біршама сәтті жүзеге асырып, бүгінгі таңда біз серіктесе отырып осындай жұмысты атқарудамыз. Келесі бұл функционалдық сауаттылықты арттыру. Функционалдық сауаттылықты арттыруда да түрлі әдіс-тәсілдерді, соның ішіндегі әлемдік кафе немесе жаңағыдай айнала отырып кітап оқу, болмаса жаңа букбинга сияқты, букдинга секілді неше түрлі осындай әдіс-тәсілдерді пайдалана отырып, баланың жан-жақты қажетті бағдарларын алуға мүмкіндік береді. Және бүгінгі таңда педагог кітапханашылар осы тәсілдерді, әдістерді белсенді пайдалануда. Өздеріңізге тағы да айтап өтетін дүние, кітап оқуды насихаттаудың жобалар, акциялар аясында да жүзеге асырылып жатыр. Бүгінгі таңда зияткерлік мектептердің осы Redix жобасы өте
танымал жоба, және де бұл балалардың ерекше қуанышын айналған жоба деп айтуға болады. Бұл жерде балалар өздерінің өмірлеріне ерекше әсер еткен, өздерінің сүйікті кітаптарыменен, өзінің қалған достарыменен, айналасындағы достарыменен, әріптестерменен бөлісіп, осы кітапты насихаттайды. Бұл өз кезегінде мектептерде айына бір рет, кейде айына екі рет жүзеге асырылады. Бұл жерде бала осы кітап, бұл баланың өміріне қалай әсер етті, қандай ой салды, қалай өзіне ықпал етті осы кітаптың, кейіпкер қалай ықпал етті, міне осыған қатысты өзінің ойымен бөліседі. Ал тыңдаушы оқырмандар бұл кітапты ары қарай оқи ма, қызықты болды ма, болмады деген секілді өздерінің жауаптарын беріп, осыдан кейін мектеп кітапханасындағы осындай кітаптарды балалар бірін-біріне, өздерінің айналасындағы достарына жариялай отырып, бөлісе отырып, осындай кітапты оқуға деген қызығушылықтар артады. Келесі бұл кітап әлемді таңғалдырады деген арнайы жобамыз дәстүрлі түрде 3 жылдан астам уақыт болды. Бұл жобаның аясында мектеп қауымдастығы толықтай ата-ана, оқушылар, мұғалімдер, барлық қызметкерлер осы акцияға белсенді түрде қатысады. Бұл акция әрбір жылдың сәуір айында бүкіл әлемдік авторлық құқық күніменен балалар әдебиеті күнінің қарсаңында арнайы жүзеге асырылады. Осы мерекенің қарсаңында әрбір оқушы, әрбір оқырман өзінің көкейінде жүрген, оқығысы келіп жүрген кітаптарын арнайы жасырын түрдегі құпия оқырманға осы қандай кітап оқығысы келесін бөліседі. Ең соңында бұл жұмыстың барлығын әрине педагог кітапханашылар үйлестіреді. Бұл жерде балалар өзіне беймәлім кім екені, беймәлім құпия оқырманының өзінің сұраған кітабын алуына мүмкіндігі болады, қолына алуына. Және де сол ең соңғы осы акцияның аясында екі оқырман өздерінің бір-бірінің бұрыннан қалап жүрген кітаптарын бір-біріне сыйға тарту етіп, неге бұл кітаптарды, осы кітапты алып оқысы келгендігі, неге сыйға осы кітапты сұрағандығымен бөлісіп, бұл да осы оқушыларымыздың, оқырмандарымыздың кітап оқуға деген қызығушылығын арттыратын, ерекше біздің оқырмандарымыздың асыға күтетін акциясы деп айтуға болады. Келесі жобамыз бұл Назарбаев зияткерлік мектептерінде 2013 жылдардан бері арнайы енгізілген зияткерлік мектеп оқушысының оқуына ұсынылатын 100 кітап жобасы. 100 кітаптың жобасының аясында 60-қа жуық қазақ классиктерінің әдебиеті, 40-қа жуық бұл әлемдік әдебиеттердің тізімінен құралған. Оқушылар осы кітаптарды мектеп бітіргенге дейін, 7-ші сыныптан 12-ші сыныпқа дейін осы кітаптарды оқып, бұл кітаптарды тек қана оқып қана қоймай, әртүрлі іс-шараларда осы кітаптарды оқығаны бойынша әңгімелеседі, сахналық қойым қойылады, немесе осы кітаптарға қатысты суреттер салады. Яғни өз кезегінде осы 100 кітаптың аясында мектеп педагог кітапханашылары жан-жақты әдіс-тәсілдерді пайдалана отырып, оқушының тіл қорының, сөздік байлығының артуы, жалпы кітапты талғауды, кітап талғамы пайда болады. Және де мынау неғұрлым баланың жан-жақты жазуға, оқуға деген сауаттылығы да жан-жақты дами бастады. Тағы да бір айта кетерлік ерекше біздің акциямыз бұл букросинг деп атады. Яғни бұл Назарбаев зияткерлік мектептерінен 2013 жылдан бастап іске асырыла бастаған акция. Бұл акцияның аясында зияткерлік мектептері ауыл мектептеріне, кітапханаларына өздерінің оқыған кітаптарымен біздің оқушыларымыз, мұғалімдер қауымы өздерінің оқыған қызықты кітаптарымен бөлісу мақсатыменен осы кітаптарды жинақтап, ауыл мектептерінің кітапханаларына біз сыйға тартамыз. Өз кезегінде бұл акцияға біздің мектеп қауымдастығы өте белсенді қатысып, бүгінгі таңда елімізде барлық зияткерлік мектеп кітапханаларының ұйымдастыруымен, мектеп қауымдастығының белсенді қатысуыменен 45 мыңнан аса кітап ауыл мектептерінің кітапханасына сыйға тартылды. Келесі бұл 1-2-3 деп аталатын жоба. Бір айдың ішінде оқушылар 20 минут бойы кітап оқып, соңында соны 3 минуттың ішінде әрбір іс-әрекетте
3 минуттың ішінде оқыған кітабын жазбаша түрде, эссе түрінде жазады. Бұл өз кезегінде оқушының тек қана кітап оқуға ғана қызығушылығы ғана емес, сонымен қатар баланың жазу дағдысы да қалыптасады. Және де бұл жекелеген сыныптарға өткізілетін, немесе шаңырақтардың арасында өткізілетін өте тиімді әдіс деп айтсақ артық айтқанымыз емес. Келесі біздің Bookstart деп аталатын жоба. Bookstart жобасы бұл бала күнінен, кішкентай күнінен балалардың бір жастан, екі жастан бастап, нәресте күйінен балалардың кітап оқуға деген алғашқы дағдыларын қалыптастыру мақсатыменен жасалатын жоба. Бұл жерде біздің оқушыларымыз, волонтерлар, мектеп педагог кітапханашылары бірлесе отырып, мынау аналар үйіндегі балалар ауруханасындағы емделіп жатқан кішкентай бүлдіршіндерге жас ерекшеліктеріне сәйкес кітаптарды, ойыншықтарды сыйға тарту арқылы аналардың өздерінің кішкентай күнінен нәресте балаларына кітап оқуға үйрету дағдысын қалыптастыру мақсатыменен жасалатын жоба. Бұл жобамыз да бүгінгі таңда өзіндік нәтижесін беруде деп сенеміз. Келесі бұл Reading Man. Бұл жерде де әрбір оқушы өздерінің оқысы келетін кітаптарын жасырын түрде жан-жақты осындай кітаптарын алып оқуға мүмкіндіктері бар. Назарбаев зияткерлік мектептерінің кітапханасының тағы да бір жұмыс жасайтын бір бағыты, біз тек қана осы ел ішінде республикалық көлемде ғана емес, халықаралық деңгейдегі көптеген мектептердің мектеп кітапханасыменен бірлесе отырып, сол мектептің оқушыларымен бірлесе отырып жасайтын бірнеше жобаларымыз бар. Бұл халықаралық мектеп кітапханашыларының ассоциациясының аясында жүзеге асырылатын, жыл сайын жүзеге асырылатын дәстүрлі түрде мынау кітаптың ішіне арнайы белгі қоятын осындай закладка деп аталады, сол белгі қоятын осындай сонымен белгілерменен өздері алмасу, яғни шетелдегі мектептер өздерінің осындай закладкаларын жасап, біздің мектептеріміздің балдар өз қолдарыменен осындай бетбелгілерді дайындап, өз нәтижесінде осы екі мемлекеттің, екі мектептің бетбелгілерін бір-бірлеріне табыстайды. Бұл әрине почта арқылы жүзеге асырылады. Мұның аясында мектептің оқушылары бір-бірімен танысып, Skype Project арнайы Skype-та арнайы танысып, өздерінің тарихтарымен, сол елдің мәдениетімен, сол мектептің өмірімен танысып, осыдан ынтымақтастық, серіктес мектептер пайда болады. Бүгінгі таңда бұл төс бетбелгіні шетелдегі мектептерге берудің нәтижесінде бүгінгі таңда бірнеше мемлекеттерді, Малайзия, Португалия, Америка Құрама Штаттары, Хорватия, Венгрия сияқты көптеген мемлекеттерде біздің педагог кітапханашылардың және мектеп зияткерлік мектептердің бірнеше осындай серіктес мектептері жұмыс жасайды. Өз кезегінде бұл ынтымақтастықтың арқасында мектептеріміздің, оқушыларымыздың көкжиектері жан-жақты даму үстінде. Сонымен қатар мектепте кітап оқуды насихаттаудың тағы да бір бағыты бұл оқу клубтарының жұмыс жасауы. Барлық зияткерлік мектептерде оқу клубтары жұмыс жасайды. Бұл жерде өз кезегінде орыс тілі, қазақ тілі және ағылшын тілі пәндерінің мұғалімдерімен бірлескен осындай оқу клубтарының аясында осы үш тілдегі әдебиеттерді оқуға мүмкіндік береді. Балалардың жалпы кітап оқуға деген қызығушылықтары біртіндеп арта бастайды. Тағы да бір біздің жобамыз бұл Memora деп аталады. Бұл жерде көбінесе қария кісілермен арнайы бейне жазбаларды алу арқылы мынау жас ұрпақпенен үлкен ұрпақтың арасындағы сабақтастықты жалғастыру мақсатыменен жасалған жоба. Бұл жерде біздің оқушыларымыз, мүмкін әжелері, аталары болуы мүмкін, немесе үлкен кісілер, өзінің атасы, анасы болуы мүмкін, осындай үлкен кісілерден қысқаша ғана жаңағыдай тілдесу арқылы, интервью алу арқылы, осындай естеліктерді жинау арқылы көптеген осындай видеолардың жазбасы жинақталады. Бұл өз кезегінде оқушылар осындай үлкен ұрпақтардың, үлкен аталардың, әжелердің әңгімелерін жадыларында түйіп, өздеріне жалпы өмірлік тәжірибелер алу мүмкіндігіне ие. Тағы да бір кезегі бұл отбасылық оқу. Отбасылық оқу бұл арнайы ата-аналарды осы жұмысқа тартамыз. Ата-аналар өздерінің оқыған кітаптарымен келіп, оқыған кітаптарымен бөліседі, және де осы кітаптардың жалпы қалай өзінің өзгеруіне, өміріне қандай ықпал еткендігі туралы тәжірибелерменен
бөлісіп, бұл да, бұл отбасылық оқуда, бүгінгі таңда тек қана бастауыш мектепте ғана емес, жоғары сыныптарда да, орта буындағы сыныптардың да арасында, шаңырақтардың арасында да кеңінен таратылып келе жатқан әдіс деп айтсақ болады. Сонымен қатар, мектептердің аясында, кітапхананың ішінде бізде еріктілер, волонтерлер жұмыс жасайды. Бұл волонтерлер осы мектептің ішіндегі, кітапхананың ішіндегі жұмыстарға, педагог кітапханашыларға көмектесу арқылы түрлі іс-шараларды өткізуге өздерін көмек қолдарын созады. Оқу сауаттылығын арттыруға байланысты, жаңа өздеріңізге айтып өткендей, бұл бинго, немесе кітапхана шамшырағы, болмаса айнала отырып оқу секілді осындай әдістер жалпы оқушылардың жаңағыдай жалықтырмай кітап оқуға деген қызығушылығын мүмкіндігінше арттырады және өз кезегінде өмірге қажетті дағдыларды алуына мүмкіндікке ие. Және де бізде ең қызықты, ең оқушылардың ерекше жақсы көретін әдісі бұл буктесте деп аталады. Өз кезегінде жаңа тәтті кітап, буктесте секілді осындай әдістер балалар өздерінің қолдарынан кулинарлық күйде арнайы кітаптардың кескініндегі бейнесіндегі арнайы тәтті торттарды, жаңағы тәтті нандарды пісіріп, осы жерде жаңағы сол кітапты неге таңдады, соның құрамын, ингредиенттерін айта отырып, бұл сыныптардың арасында да осындай үлкен сұранысқа ие қызықты әдіс деп айтсақ болады. Енді біз қашықтықтан оқыту форматына көшкелі, бұл жаңағы тәтті кітап секілді осындай әдістерді жүзеге асыру кішкене қиындыққа соғып отыр. Және көлеңкелі поэзия секілді әдіс тәсілдер, бұл әрине функционалды сауаттылықты, балалардың жалпы оқып жатқан мәтінді жадында сақтауға ықпал ететін әдіс тәсілдер. Және де мынау зерттеуге ықпал ететін әдіс тәсілдер бұл инфографика, интеллект карта секілді осындай әдіс тәсілдер жалпы мектептің кітапханасының аясындағы семинар тренингтерде мастер-класстарда арнайы оқушыларға үйретіледі. Және де мектеп кітапханашының жұмысын кішкене оңайлату, қашықтықтан оқыту форматына көшкелі мектеп кітапханашылары бұрынғыдан да ақпараттық технологияның инструменттерін, құралдарын ерекше меңгеруді қолға алды. Өз кезегінде бүгінгі таңда осы ғаламтар желісінде көптеген сапасыз, болмаса сапалы қандай ақпарат, сенімді ақпарат көз екенін білу үшін педагог кітапханашылардың көмекке келеді. Осы жерде мына пән мұғалімдеріне қажетті тегін сілтемелерді, сайттардың тізімдерін жасау арқылы осы сайттардың тізімдері арнайы жіберіледі. Өздеріңіздің назарларыңызға ұсынып отырған сілтемелерді қарап көрсеңіздер сайттарда, бұл жерде мысалы көптеген үлкен қолданысқа ие сайттарды қарап көріп танысаңыздар болады. Және де көбінесе тегін ғаламтордың онлайн қосымшалары да мектеп кітапханасының ішіндегі, сонымен қатар пән мұғалімдерінің де сабақ өткізуіне үлкен көмекші құрал деп айтсақ артық айтқанымыз емес. Келесі біздің айтатын тағы да бір үлкен бағытымыз. Бүгінгі таңда мектеп кітапханасы тек қана кітап беру болмаса жаңағыдай қағаз түріндегі кітаптар ғана емес, электрондық түрдегі ресурстарға көбірек көшіп, оның қолданылу аясын кеңейтіп жатыр. Өз кезегінде мектеп кітапханасының қызметі де, аясы да, бағыты да жан-жақты кеңеюде. Осының аясында біздің зияткерлік мектептерде мектеп кітапханасының жұмысын ақпараттық ресурстық орталыққа айналдыру жұмыстары бүгінгі таңда жоспарлы түрде жүзеге асырылуда. Бұл жүйеде біз LibGuide деп аталатын американдық жүйемен жұмыс жасаймыз. Бұл жүйенің бір ерекшелігі арнайы барлық сілтемелер, тегін сайттар болсын, ақылы түрдегі сайттар, көптеген пәндер бойынша көптеген сілтемелер, сайттардың барлығы бір көзге, яғни бір терезенің ішіне арнайы жинақталады. Ол жерде оқушы мұғалімдерге жан-жақтан әртүрлі ақпараттарды іздеп уақыт жібермеу үшін
уақыт үнемдеудің бірден-бір жақсы тәсілі. Өз кезегінде бұл Либгайд деп аталатын жүйеде администратор ретінде педагог кітапханашылардың өздері отырады. Және де бұл өз кезегінде адаптивті оқыту, қашықтықтан оқыту кезеңдерінде пән мұғалімдеріне үлкен көмек болатын арнайы ресурстар деп айтсақ болады. Бұл жерде пән мұғалімдері пәндер бойынша сапалы сілтемелерді, сайттарды ұсынып, соның сапасына назар аударады. Ал мектеп педагог кітапханашылары осындай сайттарды, сілтемелерді іздей отырып, оның қалай пайдалануға болатындығын қолданыс аясын түсіндіреді. Мектеп оқушылары, мұғалімдер қауымына бұл жүйе, Либгайд деп айтылатын жүйе, осы оқу жылында толыққанды жұмыс жасауға беріледі. Өз кезегінде бұл Либгайд деп аталатын осы жүйенің көп көмегі тиет. Бұл жерде тек қана кітапхананың аясындағы ресурстар қана салынбайды. Сонымен қатар мектептегі мына ғылыми жобалармен айналысатын, олимпиадаларға арналған түрлі сайттар, түрлі жаңағыдай оқулықтар, түрлі ресурстардың барлығы осы жерге салынады. Сонымен қатар, мысалы, олимпиаданың жетістіктеріне ие болған мақтаныштар, болмаса туған елге тағзым секілді тәрбиенің аясындағы жасалып жатқан көптеген жобалар осы Либгайд жүйесінің ішіне бір жерге жинақталады. Бұл өз кезегінде мектеп қауымдастығының ақпаратты тез табуға, жан-жақты пайдалануға үлкен септігін тигізеді. Сонымен қоса педагог кітапханашылардың жұмыстары да үлкен өзгеріске ұшырайды. Яғни бұрынғы жасап жүрген жұмыстарынан бөлек, біздің педагог кітапханашы әріптестеріміздің қызмет аясы да кеңейеді. Бұл жерде жаңағы ақпараттарды сұрыптау, талдау, оны жіктеу, оны жаңағыдай оқырмандар қауымына жеткізу, семинар оқыту секілді осындай жан-жақты жұмыстар жүзеге асырылады. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Ал енді құрметті конференция қатысушылары, біз сіздерге қазір халықаралық деңгейдегі осы мектеп кітапханасының саласында жұмыс жасап жүрген сарапшыларында пікірі біз үшін маңызды. Бүгінгі біздің конференцияға осы Америка Құрама Штаттарының Калифорния өңірінен Кастилия мектебінде жұмыс жасайтын педагог кеңесші, кітапханашы негізі және педагог кеңесші Таша Бергсон деген әріптесіміз өзінің тәжірибесімен бөліседі. Бұл Ташаның негізгі тақырыбы әдебиетке түсіндірме жазба жасау. Яғни өздеріңізге белгілі, біз оқушыларға құзыреттіліктің, тілдерді меңгерудегі құзыреттілік, айтылым, жазылым, сөйлеу, оқу секілді осындай құзыреттіліктерді біз дамытамыз. Соның ішіндегі жазба әдісіне байланысты өзінің тәжірибесімен бөліседі. Келесі кезекте осы бейне жазбаны көруге, тамашалауға сіздерді шақырамын. Здравствуйте, меня зовут Таша Бергсон Майклсон. Я библиотекарь-инструктор в школе Кастилея. Это школа с 6 по 12 класс в Пауло-Алто, Калифорния. Наша школа только для девочек, и у нас более 400 учащихся. Нам очень везет, что мы работаем в команде из трех библиотекарей. Сегодня я хотела бы с вами поговорить о проекте, который мы проводим с нашими 12-классниками. Много лет назад моя коллега преподавала английскую литературу XIX века. Она была расстроена, так как учащиеся, по ее мнению, не владели словарным запасом, используемым в классической литературе. Например, учащиеся не знали значения слова «стипл» — «шпиль», хотя раньше данное слово встречалось в школьной программе по чтению. Большое беспокойство вызывал тот факт, что после разговора со студентами выяснилось, что они редко делали глубокий анализ прочитанного и редко обращались за помощью к библиотекарю. Ее целью стало продемонстрировать учащимся, прежде чем они поступят в университет, что для них может быть очень полезным обратиться к библиотекарю в случае, если они столкнулись с трудностями в понимании. Она также хотела донести до учащихся плюсы полного понимания слов, встречающихся во время чтения. Опираясь на эти две цели, мы запустили проект «Пояснительная записка».
В зависимости от предмета, задание было 2-3 страницы, где учащиеся объясняли, как понимание истории или происхождения определенного слова помогло им лучше понять аспекты прочитанного. Выбор слова оставался за учащимися. От них требовалось встретиться с библиотекарем на 20 минут. Воспользоваться историческим словарем, например, Оксфордский словарь английского языка и два дополнительных источника, часто те, которые им помог найти библиотекарь. Пояснительная записка оказалась интересным, увлекательным и полезным проектом настолько, что все наши учащиеся 12 класса в первой четверти выполнили свое задание. Это довольно необычно для нашей школы, так как большинство учителей редко сотрудничают в общих проектах и дают одинаковые задания. Тем не менее, проект был организован в рамках предметов английской литературы XIX века, английской литературы XX века, а также афроамериканские женщины-писатели, поэзия и современная европейская литература в переводе. В первый год внедрения проекта один учащийся выбрал термин из книги Джейн Остин «Доводы рассудка». Она выбрала лосьон Гауленда, который отец героини использовал для лица. Для нас, читающих «Доводы рассудка» в 21 веке, довольно очевидно, что отец, использующий крем для лица, был самовлюбленным. В ее исследовании ученица нашла, что лосьон Гауленда не только содержал ядовитые вещества, но и был хорошо известен людям того времени, описанного в романе Джейн Остин своими ядовитыми свойствами. Исходя из этого, ученица сделала выводы, что отец героини не только самовлюблен, но и глуп. Данная работа для нас была интересным открытием. После первого года проекта мы попросили учащихся использовать слова, которые изменили их понимание героев и основных событий в книге, которую они читали. Сейчас я вам хочу предоставить очень интересный пример, который повел нас по весьма увлекательному пути. Во время карантина у меня была возможность создать видеоурок на основе того, что я обычно использую для преподавания данной методики. Это серия видеоуроков, которые учащиеся могут просматривать для домашнего задания. Сейчас мы с вами посмотрим видео о данном человеке. Возможно, вы знакомы с Дамблдором. Он возник в исследовании одной ученицы, потому что слово «Дамблдор» попалось ей в романе Томаса Харди «Мэр Кестридбриджа». Данный роман был частью программы по литературе. Ученица была заинтригована, почему слово «Дамблдор» используют в данной книге, что оно могло означать. Давайте с вами узнаем. Оксфордский словарь английского языка – очень интересный ресурс. Большинство словарей, которые мы используем, как правило, словари с современным значением слов. Это значит, что когда мы ищем слово, мы получаем, что это слово означает сейчас. У Оксфордского словаря английского языка другая цель, а именно показать нам историческое использование, развитие и изменение значения слова в течение времени. Давайте взглянем, давайте найдем слово «Дамблдор». Итак, «Дамблдор», оказывается, означает «шмель». Это местный диалект. Здесь описывается, что он издает жужжащий музыкальный звук. Жужжали и гудели деловитые шмели. Здесь повторяется описание звука, который они издают. Это оказалось довольно неожиданным для меня и моей ученицы, так как мы не слышали это слово ранее. Когда мы с моей ученицей делали этот запрос в словаре, она сказала: «Кажется, где-то я слышала, что Роулинг давала интервью про имена своих героев и как она их выбирала. Как вы думаете, может, мы сможем его найти?» Мы продолжили поиск и нашли ссылку на данное интервью. У Роулинг спросили об именах, например, Дамблдор, Волдеморт, Хагрид,
Она объясняет, «Дамблдор» — это старое английское слово, означающее «шмель». Потому что Дамблдор очень любит музыку, и всегда я представляла, что он напевает себе под нос. Теперь, когда я знаю, что Дамблдор означает «шмель», и его имя предполагало в себе связь со звуком, которую они издают, и мелодичностью, и Роулинг использовала это имя целенаправленно, мне кажется, конечно же, Дамблдор ходил по Хогвартсу, напевая себе под нос. Я никогда об этом не задумывалась, но теперь это кажется таким естественным дополнением его характера. Теперь я знаю о нем то, что не знала раньше, и мне кажется, что я могу понять его лучше. Кстати, вот ссылка на данное интервью, если кому-то интересно. Довольно увлекательно здесь просматривать и видеть других известных авторов, использующих слово «Дамблдор». И вот интересная книга «Словарь диалектов английского языка». И так как я знаю, что из Оксфордского словаря, что данное слово является местным диалектом, мне очень интересно посмотреть его в этой книге. Итак, перед нами определение слова «Дамблдор» из словаря диалектов. Интересной частью является цитата из книги Томаса Харди «Мэр Кастербриджа». «И со временем вместо сварганить она стала говорить устроить, а шмелей больше не называла жужжалками». Именно эта цитата изначально подтолкнула ученицу к исследованию. Эта книга нам говорит, что Дамблдор использовал значение «шмель» в Йоркшире и Дорсетском диалекте. После этого мы решили проверить, использовал ли Томас Харди слово «Дамблдор» в других произведениях. Как оказалось, он использовал его довольно часто, и нас заинтересовало, был ли он родом из Йоркшира. События в произведениях Харди происходят в альтернативной Англии, потому что он ее переименовал. Они происходят в Эссексе, и здесь вы видите Кастербридж, где происходит событие мэр Кастербриджа. Мы открыли карты Google и сравнили обе карты, и как оказалось, это Дорчестер. И Дорсет в регионе Шир, где расположен Дорчестер, является местом, откуда пришел диалект, использующий термин «Дамблдор», то есть «шмель». А теперь интересная часть. Вы готовы? Мы вернулись назад, еще раз посмотрели цитату. «Шмелей она больше не называла жужжалками». Перед нами весь абзац из романа Томаса Харди. Здесь нам встречается слово «Хагрид». But that they were engaged, that she grew to talk of greggles as wild hyacinths, that when she had not slept, she did not quaintly tell the servants the next morning that she had been Hagrid, but that she had suffered from indigestion. Wait, Hagrid? Определение слова «Хагрид» – одержимый, подверженный кошмарам, морально измотанный, тревожный. Звучит знакомо. Из интервью Роулинг. Да, Хагрид мой любимый персонаж. Он гигант-сторож в школе. Хагрид – это также старое английское слово, означающее, что у тебя была тяжелая ночь. Хагрид любит выпить, и у него много тяжелых ночей. И по моему мнению, вот это и является лучшей причиной вовлечения учащихся в данный проект. Однако история здесь не заканчивается. В этом году ученица спросила меня, есть ли какая-то определенная причина, что Роулинг использовала язык из этого региона Англии. Я ответила, вряд ли, она, скорее всего, выучила это где-то, так как она родом из Шотландии. К счастью, ученица не удовлетворилась моим ответом и сделала самостоятельное исследование. Она провела поиск, где проживало волшебное сообщество из Гарри Поттера. Она узнала, что большинство волшебных сообществ, упоминаемых в книге, находится в регионе Уэст. Если сравнить регион Уэст с вымышленным миром Томаса Харди и реальной местностью, где он жил, мы видим, что это в той же самой местности. Также данная статья Bristol Post из региона Уэст говорит о том, что Роулинг жила в этой местности в юности.
J.K. Rowling lived in these locations when she was young, and if we look on Google Maps, we can see. И если мы посмотрим на карту Google, оба населенных пункта Йейт и Татсхилл находятся в том же регионе Уэст, и они оба совпадают с регионом, где жил Томас Харди. Это исследование оказалось очень увлекательным. Учащиеся брали знания, полученные из проекта, и адаптировали их под другие ситуации. Я надеюсь, вы сможете найти применение данной методики в своей работе и с удовольствием жду ваших результатов. Большое спасибо. Здравствуйте, дорогие коллеги, а также участники нашей сегодняшней конференции. Я хотела бы поблагодарить наших экспертов Аиду Тулендиевну, а также нашу Ташу Майклсон за превосходную презентацию. Далее мы хотели бы вам рассказать о формировании нашего проекта методики PISA, которая была позаимствована у наших иностранных партнеров, таких как США, Финляндия, Южная Корея и Сингапур. PISA – это проект-методика, где мы обычную функцию библиотекаря трансформировали на педагогическую, тем самым дав возможность нашим педагог-библиотекарям внедрять интерактивные методики, а также продвигать функциональную грамотность и ресурсы. Сегодня мы далее в программе вам расскажем о методике SOAPS, и также мы предложим вам разные методические условия. Следующий наш выступает педагог-библиотекарь. Это Саламахина Ольга и Оспанова Сандугаш. Прошу на экран. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Сегодня я хотела с вами поговорить о теме формирования критического мышления у учащихся средней школы в работе с текстами. Для начала давайте с вами поговорим, что же такое критическое мышление. Критическое мышление – это способность человека ставить под сомнение поступающую информацию, собственные убеждения, анализировать и делать собственные выводы. Из характеристик, присущих критически мыслящему человеку, можно выделить умение активно воспринимать информацию, решать поступающие проблемы, применять свои знания в различных ситуациях, анализировать, делать выводы, оценивать свои собственные чувства и мысли и открыто принимать взгляды других. Последние несколько лет роль школьной библиотеки значительно изменилась. Теперь школьная библиотека – это не только место, где учащиеся и учителя могут получить книгу или какие-либо дополнительные ресурсы, но также библиотека несет в себе педагогическую функцию. Поэтому сейчас в наших школьных библиотеках мы работаем в разных направлениях, которые позволяют нам развивать навыки критического мышления у наших учащихся. Какова же цель вообще развития критического мышления в рамках школьной библиотеки? В первую очередь, это, конечно же, развитие мыслительных навыков учащихся, необходимых для учебы и обычной жизни. Развитие умения принимать взвешенные решения, умение работать с информацией, анализировать, рассматривать различные стороны. И, конечно же, развитие языковых навыков. Так как на уроках критического мышления в первую очередь учащиеся работают с разными видами информации. Теперь давайте немного поговорим о том, как же организовать урок по развитию критического мышления в школьной библиотеке. Что для этого нужно? Как к этому подойти? Какие будут результаты? Какие вам нужны ресурсы? Для организации урока по развитию критического мышления вам потребуются только тексты. Вы можете их подобрать либо с интернета, либо из фонда вашей библиотеки, и рабочие листы, которые вы самостоятельно до этого готовите для ваших учащихся, исходя из той методики, которую вы используете. Как же подобрать тексты для урока критического мышления в библиотеке? И если мы говорим об источниках, это могут быть книги, газеты, журналы, энциклопедии или же веб-сайт. Книга может быть как художественная, так и другого жанра, в зависимости от того, какую цель вы преследуете. В наших библиотеках мы очень часто используем газеты и журналы
так как, во-первых, газеты и журналы предлагают короткие статьи, которые можно прочитать за один урок, в течение одного урока успеть с ними поработать. И также потому, что газеты и журналы, как правило, не являются очень популярным видом литературы среди детей, и тем самым мы их пытаемся популяризировать. Также вы можете использовать в качестве источника вашей информации веб-сайты. Здесь у вас, конечно же, подход будет различаться в зависимости от того, проводите вы ваш урок лицом к лицу или вы делаете это дистанционно. В любом случае, конечно же, вам нужно заранее найти тексты, выделить их, подготовить, скопировать, распечатать. Или, если мы говорим о веб-сайтах, можете просто подобрать ссылки. Теперь давайте поговорим о жанре. Какие же жанры текстов можно использовать в работе по развитию критического мышления? Могу сразу сказать, что любой жанр подойдет. Это зависит только от того, какой является цель вашего урока. Жанр, который я хотела бы упомянуть, который мы обычно выделяем отдельно, это поэзия. Как правило, я думаю, вы согласитесь, что учащийся особо не интересуется поэзией, за исключением тех произведений, которые им преподаются в рамках школьной программы. Поэтому анализ является очень интересной формой привлечения учащихся к чтению поэзии. В этом случае вам также можно либо использовать поэтические сборники, которые у вас имеются в библиотеке, или же выбрать стихи в интернете. Сейчас есть очень много порталов, где можно эти стихи найти. Также хотелось бы сказать, что большинство стихотворений, они находятся в бесплатном открытом доступе, что также, конечно же, облегчает подготовку к вашему уроку, если вы решили использовать поэзию. Важной частью вашего успеха в работе по развитию навыков критического мышления является ваше самообучение, возможность ваша к собственному поиску и изучению информации. Сейчас у нас у всех есть свободный доступ к огромному количеству информации, поэтому, конечно же, очень важно находить время и самостоятельно просматривать какие-либо профессиональные ресурсы в интернете для того, чтобы изучать опыт работы отечественных и зарубежных школьных библиотек. Сейчас мы с вами перейдем к практической части вебинара, где моя коллега подробно расскажет, как организовать урок по развитию критического мышления с применением методики аргументированного анализа SOAPS. Большое спасибо за внимание! Добрый день, уважаемые коллеги! Меня зовут Успанова Сандураш. Я являюсь старшим педагогом-библиотекарем в Назарбаев интеллектуальной школе химико-биологического направления города Павлодар. Продолжение темы «Формирование критического мышления в работе с текстами» на практике предоставляем вашему вниманию методику SOAPS. Есть не менее популярный методический прием, названный сторонниками критического мышления. SOAPS – это сокращение для слов, в переводе означает предмет, событие, аудитория, цель и оратор. Почему мы, библиотекари, выбираем этот метод при работе с текстом? Чтобы помочь читателям определить цель текста. Это означает, что учащиеся могут не только понимать текст, но также могут определить назначение текста. Такой прием заставляет читателя быть более внимательным к прочитанному и помогает анализировать текст. На практике мы используем 4 шага по приему данной методики. Во-первых, раздаем текст ученикам, и они начинают читать отрывок текста. Во-вторых, рассказываем ученикам о том, что они в данном отрывке текста ищут в нем некоторые аспекты. Следующее, объясняем, что они исследуют части текста, чтобы понять намерение и цель текста. В-четвертых, раздаем лист размышлений и объясняем стратегию SOAPS. Прочитав текст, ученики начинают, отвечая на вопросы, заполнять лист размышлений. Как вы видите, лист размышления разделен на 4 колонны. В первой колонне идет предмет, идея или тема текста. Здесь необходимо ответить на вопрос, какова общая тема. Подумав об информации, которую передает текст, необходимо сформулировать общие впечатления, а затем изучить отдельные предметы или конкретные детали.
Во второй колонне «События и аудитория», отвечая на вопрос, что за документ, учащиеся могут выбрать из предложенных вариантов ответа, либо написать свой вариант. Следующий вопрос – каковы его уникальные физические качества? Также необходимо выбрать из указанных, либо написать свой вариант ответа. Поддержите каждый ответ документами. Необходимо ответить на вопросы, кто был целевой аудиторией, когда документ был создан или распространен. Следующая колония – цель. Отвечаем на вопросы. Как вы думаете, почему этот документ был создан? Какие конкретные данные в документе помогут вам узнать, почему он был создан? Какие вопросы поднимает текст? Также эти вопросы можно добавлять вопросы, отталкиваясь от текста, который вы раздаете детям. Четвертая колония – оратор. Здесь необходимо подумать о профессии, поле, религии, национальности и классе создателя документа и ответить на вопросы, кто создал документ, чей голос предоставлен в документе. Для примера был выбран фрагмент из рассказа Валентина Распутина «Уроки французского». И сейчас я вам прочитаю отрывок из рассказа. «Учился я хорошо, с французским же у меня не ладилось из-за произношения. Я легко запоминал слова, но произношение с головой выдавало мое ангарское происхождение. Учительница французского языка Лидия Михайловна бессильно морщилась и закрывала глаза. «Нет, придется с тобой заниматься отдельно», — сказала она. Так начались для меня мучительные дни. Я покрывался потом, краснел и задыхался, а Лидия Михайловна без передышки заставляла меня мозолить бедный мой язык. Постепенно я стал довольно сносно выговаривать слова, и они уже не обрывались у моих ног тяжелыми булыжниками, а позванивали и пытались куда-то лететь. Невольно и незаметно я почувствовал вкус к языку и в свободные минуты, без всякого принуждения, лез в словарик, заглядывал в дальние тексты учебника. Наказания превращались в удовольствие. На следующем слайде вы увидите заполненный лист размышления. После прочитанного я старалась ответить на вопросы, излагая свои мысли. Первый вопрос – какова общая тема? Основная мысль текста в том, что если упорно учиться, то вскоре ты добьешься успеха, и то, что ты раньше считал невыполнимым, будет приносить тебе удовольствие. В колонии, где события аудитории, на вопрос, что за документ, я выбрала свой ответ варианта и написала художественный рассказ. Каковы его уникальные физические качества? Также, указав свой ответ, я дополнила словом «книга». Поддержите каждый ответ документами. Кто был целевой аудиторией? Текст направлен на детей среднего школьного возраста. Следующая колонна – цель. Какие вопросы поднимаются в тексте? В тексте поднимаются вопросы стремления ученика к преодолению трудностей. Воздействие на чувства и мысли читателя. Доброта, неравнодушие, значение учителя в жизни ребенка, моральный выбор. Четвертая колонна. На вопрос, кто создал документ, я ответила: писатель Валентин Распутин. Чей голос предоставлен в документе? Повествование ведется от первого лица. Таким образом, учащиеся, прочитав текст, отвечая на эти вопросы, текст хорошо запоминается, хорошо анализируется и более глубоко воспринимается. Технология критического мышления через чтение и письмо, являясь личностно-ориентированной, позволяет решать широкий спектр образовательных и развивающих задач, формировать необходимые ключевые компетенции учащихся. В условиях динамично меняющегося мира очень важно помочь каждому ученику включить в межкультурное взаимодействие, сформировать базовые навыки человека открытого информационного пространства и научиться эти навыки применять. На этом практическая часть заканчивается. Спасибо за внимание. Құрметті конференция қатысушылары, құрметті қонақтар, біз сіздерге жаңа конференцияның барысында сұрақтарыңыз бар болса, жазбаша жазсаңыздар болады. Біз чатқа жазсаңыздар, осы сұрақтарыңызға мүмкіндігінше жауап береміз. Белсенді болуларыңызға шақырамыз сіздерді.
Конференцияның басында мен өзімнің презентациямды айтып өткен болатын. Бүгінгі таңда педагог кітапханашылар түрлі онлайн қосымшаларды пайдалана отырып, мектептің ішіндегі кітапхана жұмысында түрлі әдіс-тәсілдерді қолданып отырғандығын тілге тиек еттім. Қазір сіздердің назарларыңызға осы Padlet онлайн қосымшасы қалай кітап оқуда, кітап оқуды насихаттауда қалай пайдаланылуын тиімді жолына байланысты ақпаратпен бөлісеміз. Және мектеп кітапханасы бұл оқу-тәрбие жұмысында өте маңызды орын алатын мектептің жан жүрегі деп айтсақ болады. Осы жерде мектептің ішіндегі тәрбие жұмысында да кітапханашылардың алатын орны ерекше. Мынау балаларды тәрбиелеуде адамгершілік құқықтық тәрбиелерді беруде, балалардың адами қасиеттерді бойына ұялатуда, әртүрлі адамның бойындағы асыл қасиеттерді бойларына сіңіруде де осы педагог кітапханашылардың рөлі ерекше. Осы маңызды мәселеде құндылықтар, мынау мектеп құндылықтарының ішінде тәрбиенің құндылықтарын сіңіруде де арнайы біздің тәжірибеміз бар. Сіздердің назарларыңызға осы Padlet онлайн қосымшасын кітап оқуды насихаттауда қалай тиімді пайдалануға болады, сонымен қатар құндылықтар сөздігін пайдалана отырып балаларды қалай тәрбиелеуге мүмкіндігіміз бар. Осы тәжірибеменен сіздермен бөлісеміз. Бейне баянды көруге сіздерді шақырамын. Оқытуға арналған онлайн платформалардың оқу материалдарымен жұмыс істеу әдістемесімен танысамыз. Осында онлайн платформаларының арасындағы ең тиімді әрі қолайлы қазір қолданыста жүріп жатқан ол Padlet онлайн тақтасы. Padlet сервисі ол веб-парақтарды жылдан бірлесіп құруға арналған. Padlet бұл блогтың, жазу кітапшасының және файлдарды онлайн алмасу платформасының гибриді болып саналады. Padlet-тің өнімді желілік оқыту мүмкіндігі кез келген форматтағы әр түрлі оқу материалдарын орналастыруға болады. Негізгі баяндама, интерактивті постер, немесе интерактивті презентация, сауалнама жүргізуге болады. Видео, аудио және фотоматериалдарды қоса отырып, викторина құруға болады. Қашықтықтан оқытуды тиімді ұйымдастыру және сонымен қатар оқушылардың жоба жұмыстарын ұйымдастыру, пікірталас ұйымдастыруға болады. Хабарландыру тақтасын жасауға әрі өңдеуге, таңдалған тақырып бойынша өзіңіздің жеке фотогалереяңыз немесе оқушылардың бейне жазбаларын жинағын жасасаңыз болады. Ол үшін не қажет? Padlet виртуалды тақтаны құру кезеңдері, яғни ол ресурсқа тіркелуіңіз керек, яғни padlet.com-ға Google аккаунт, Facebook немесе электронды поштаңыз арқылы тіркелуге болады. Жаңа тақта құраймыз, оның ішінде жаңа тақтаға түсін, түрін таңдаймыз, тақтаның атауын береміз, сипаттамасын және абойын таңдаймыз. Сіз Padlet-ке қандай материалдарды қоса аласыз? Мәтін, гиперсілтеме, веб-камера немесе ұялы телефон арқылы жазылған бейне жазба, Padlet-ке тікелей жазылған дыбыстар, веб-камера немесе ұялы телефон арқылы жазылған фотосуреттер, Google карталар енгізуге болады. Енді практикалық жұмысқа өтейік. Өзіңіздің өзіңіздің Google-дан padlet.com кіруіңізді сұраймын. Бәріңізді, яғни бірінші тіркелеміз деп айттым, мен әрине әрдайым тіркеліп қойғанмын, мінеке қарлығаш акті деп маған шығып тұр өзімнің. Енді біз осы жерде үстіңгі жанда создать доску дегенді белгілейміз. Әртүрлі сіздерге мына әртүрлі Padlet тақташасын береді. Стена жасайсыз ба, лента жасайсыз ба, кодировка, колонки, карта, холд, хронология. Біз бүгін стенамен танысамыз. Мінеке. Енді байқасаңыз сол жағыңызда мінеке название дейді, атын өзгертуге болады. Біз бұны практикалық жұмысқа қояйық. Практикалық жұмыс. Енді бізде бұл жерде суретін өзгертуге болады, мысалы сізге одна цветін, немесе әртүрлі текстурный узор.
әрпі таңдап алсаңыз болады. Сонымен қатар, яғни шрифт өзгертсеңіз болады, я комментарий қосып қоюға болады. Болды, осымен мінекі дайындап қойдық. Енді практикалық жұмыс кезінде, я стикерлерді мына оң жағыңызда төмен жақта мені көріп тұрсыздар ғой, осыны бассаңыздар стикер пайда болады. Біз ең бірінші жаңа айтқандағыдай бейне материалды. Я бейне материалдың сілтемесін копировать етіп, мінекі падлетке орналастыруға болады. Мінекі бейне материал шықты. Егер қандай да бір жағдайда қате болып қалса, сіз әрине редактировать ете аласыз, немесе ұнамай жатса, оны жойып жіберуге болады, немесе комментарийді қосуға болады. Байқадыңыздар ма? Мысалы, кереметті жазып қойсақ. Мінекі комментарий. Сонымен қатар бұның түсін өзгертуге болады. Мінекі. Өстіп стикерлер. Тағы да келесі біз енді екінші мінекі фотоматериалды сілтемесін аламыз. Қоямыз. Мінекі фотоматериал болды. Байқадыңыздар ма? Фотоматериал. Түсін өзгертіп қояйық. Енді келесі стикерға біз мақала енгізейік. Мақала. Яғни жаңалықтарды енгізген сайын жаңа стикер енгізіп тұрсаңыз болады. Және бізде соңғысы қалды, мінекі әдебиеттер тізімі. Мінекі Олжас Сүлейменовті әдебиеттер тізімі. Бұның бөтісіне өзгертіп қойайық. Сіздерде де болды ма? Енді практикалық жұмыс бойынша қалай сіз байқадыңыздар, біз өстіп стикерлерді қолданып отырмыз. Назарбаев зияткерлік мектебінде бізде практикалық жұмыс өткен. Осы Padlet тақшасы бойынша бізде оқушылар да, мұғалімдер де, біздің кураторлар да барлығы қатысқан. Ол сілтемені мінекі ошақтан алып көрсеңіздер болады. Google аккаунтта бізде «Моя любимая книга» 23 сәуірге байланысты, яғни кітап күніне байланысты біз осындай Padlet тақташысын орнатқанбыз. Бұл жерде мінекі біздің оқушылардың жасаған кітаптарын көре аласыздар, қандай кітаптарды сүйіп жақсы көретін, яғни қандай кітаптардың астында бізде қандай комментарий болды. Сонымен қатар мінекі мынандай 4 жұлдызшалы лайк қойғандар да бар. Яғни біз осылай практикалық жұмыс жасап өзімізге нәтиже жасағанбыз. Яғни бұл осындай жобаны өткізгеннен кейін біз барлығын анализ өткізіп, қандай кітап қандай орынға ие болғанын жасадық. Оны мінекі нәтижемізді мұнда көре аласыздар. Яғни лайк бойынша бізде жеңген кітаптар ол «Гарри Поттер мен шоколад» кітабы, екінші орында «Маленький принц» кішкентай шахзада, үшінші орында 1984 жыл және «Зов предков» кітаптары алды. Ал түсініктемелерге сәйкес бізде, яғни конституция, РК конституция алды, «Волоколамский шоссе» және «Ходячий замок цветы для Элджернона». Осы кітаптар бізде жеңіске жеткен еді. Сіздер ма, құрметті әріптестер. Бүгін сіздерге мен біздің мектептердегі кітапханалық іс-шаралар арқылы оқушылардың бойында рухани адамгершілік құндылықтарды қалыптастыру туралы баяндайтын боламын. Ұлы ойшыл, ғалым Әл-Фараби атап айтқандай, тәрбиелеу дегеніміз адамның бойына білімге негізделген этикалық құндылықтар мен өнер қуатын дарыту. Жалпы құндылық дегеніміз не? Оның адам өмірінде алатын орны мен маңыздылығы неде? Білім мен тәрбие беруде неліктен құндылықтарға өте үлкен көңіл бөлу қажет? Мектеп кітапханасының
оқушылар бойына құндылықтарды сіңіруде, тәрбиеге етене араласуда орны қандай? Яғни осы сынды сұрақтарды сіздермен талқылайтын боламыз. Құндылықтар жеке тұлғаның бойында өмірге келген сәтінен бастап бірге дамиды. Жасы ұлғайған сайын қоршаған ортасына сәйкес бірге қалыптасады. Құндылықтарды түріне қарай төрт топқа бөліп, оны жеке қарастырсақ та болады. Мысалы, интеллектуалды, физикалық, рухани және эмоционалды. Әр құндылықтың өзіне тән жүктемесі бар. Интеллектуалды құндылыққа баланың кітап оқу, білім алу, тәжірибе алмасу, жоспарлау, алға мақсат қою десек, эмоционалды, физикалық және рухани құндылықтарға шығармашылық, еркіндік, жауапкершілік, сыйластық, махаббат, достық, шыдамдылық, адалдылық, сенімділік тағы сол сияқтыны жатқызуға болады. Педагогикалық тұрғыдан құндылықтарды қарастыратын болсақ, ол адамның өзіндік құқығы, адамдармен қарым-қатынасы, іс-әрекеті, тұрақтылығы, мәдениеті, тәрбиесі. Осы тұрғыдан Назарбаев зияткерлік мектептерінде жас ұрпаққа білім беріп, тәрбиелеуде зор жұмыстар атқарылуда. Және сонымен қатар мектеп кітапханасы ақпарат пен білім алу орталығы ғана емес, мектеп оқушыларын тәрбиелеуде орасан зор үлес қосатын орта. Мектеп оқушыларының бойында рухани құндылықтарды тәрбиелеуде мектеп кітапханасы көптеген іс-шаралар, акциялар ұйымдастыруда. Себебі кітап арқылы оқушы бойына өмірлік құндылықтарды сіңіре алады. Әр оқылған кітап, шығарма кейіпкерінің басынан өткерген түрлі жағдайлар, жасалған шешімдер бұл тәрбие, сабақ. Осы бағытта мектеп кітапханасы келесі іс-шараларды жүргізуде. Bookstart жобасы. Бұл жобаның ұраны кітап даналығы отбасын нығайтушы құрал. Оқу сағаттары, мектеп кураторларымен бірлесе тәрбиеге арналған кітаптарға шолу жасап, талқылау, оқылған материалдар мен мәліметтерді мектеп оқушыларын тәрбиелеуде тәжірибе ретінде қолдану. Мемора жобасы – жас ұрпақтың өткен тарихпен байланысы. Бұл жобада қарт ата-әжелеріміз өздерінің өмірлік естеліктерімен бөліседі. Мектеп оқушыларына сол кісілердің тәжірибелерінен үлгі алып, отбасылық дәстүрлеріміз, ортақ әдет ғұрыптарымыз бен адамгершілік құндылықтарымызды сақтауға бағытталған. Құндылықтар картасы. Бұл іс-шара арқылы оқушылар әр түрлі құндылықтардың мағынасын терең түсініп, берілген құндылыққа сәйкес шығармалармен танысып оқиды. Ата-аналарға арналған тәрбие туралы кітап топтамалары, оқырмандар клубы, үстел ойындары, құндылықтар сөздігі, қайырымдылық акциялар, топтық ойындар. Оқушыларға өз эмоцияларын қағаз беттеріне креативті жарық шамдар әдісі арқылы түсіру, буктестинг, атаулы күндерді атап өтуге арналған іс-шаралар легі. Мектеп қауымдастығын тәрбиелеудегі тағы да бір маңызды бағыт ол оқушылардың академиялық адалдық дағдыларын қалыптастыруға ықпал етіп, қолдау көрсету. Осы бағытта кітапхана өз жолында біршама жұмыстар атқаруда. Айта кетсек, академиялық шындықты ұстануда өткізілетін кітапханалық сағаттар. Бұл сабақтарда оқушыларға ақпаратты дұрыс іздеу, оны орынды дұрыс пайдалану сынды мәліметтер беріледі. Мұндай сабақтар болашақта емтихан, ғылыми, жобалық, курстық жұмыстар жазуда тың және нақты ақпараттарды пайдаланып, оны адал және дұрыс қолдануға тәрбиелейді. Жасалып жатқан жұмыстардың барлығының мақсаты оқушыларды сыйластыққа, толеранттылыққа, жауапкершілікке, махаббатқа, достыққа, адалдыққа баулиды. Қоғамда әр адам жеке тұлға болып саналады. Қазір әлемдік жаһандану үдерісі ерекше екпін алған кез. Сондықтан да, құрметті әріптес, осындай сындарлы кезеңде ең бастысы сіз бен біз ұлттық мүдде, ұлттық тәрбие, ұлттық рухты сақтап қалуға тиіспіз. Көңіл бөліп тыңдағандарыңыз үшін алғыс. Еще раз добрый вечер, наши дорогие коллеги и наши участники нашей конференции. Мы продолжаем. Как
Назарбаев интеллектуальной школы, наша педагог-библиотекарь. Я надеюсь, вам очень понравилась наша конференция и работа наших коллег, которые готовили вам весь этот материал. В период пандемии, особенно когда в данный момент мы должны находиться на онлайн-режиме, я надеюсь, вы будете у себя также практиковать наши онлайн-платформы, а также онлайн-ресурсы. Далее мы продолжаем. А у нас методика краткого чтения, которая была также приготовлена нашими педагог-библиотекарями. Пожалуйста, внимание на экран. Добрый день, уважаемые коллеги! Тема нашей встречи сегодня – популяризация книги и чтения среди учащихся. Все мы знаем о пользе чтения. Для воспитания здоровых, грамотных, нравственно ориентированных и социально активных молодых людей школьным библиотекам необходимо привлекать подрастающее поколение к чтению. В ходе нашей встречи мы рассмотрим основные направления работы школьной библиотеки для продвижения книги и чтения. Первое – это использование современных методов работы для привития интереса к чтению. Такие современные методы, как storytelling, book challenge, мероприятия с использованием QR-кодов, BookSlam, различные игровые методы и квесты. Давайте немного подробнее остановимся на мероприятиях, проводимых в библиотеках Назарбаев интеллектуальных школ. В школах работают различные сетевые проекты и акции. Акция «КТАП Алем де Багандрада» стала традиционной в сети наших школ. Участникам акции предоставляется возможность познакомиться с новинками литературы, узнать интересы и предпочтения в чтении членов школьного сообщества. В процессе поиска нужной книги каждый из участников просмотрит не одну книгу, прочитает рецензии, отзывы, посетит книжные магазины, подержит в руках книгу или пролистает онлайн и в результате прочтет одну из них. Проект Redux – вдохновляющий и интригующий выступление спикеров о книгах. Девиз проекта «Будь в тренде, читай». Данный проект развивает у участников ораторские способности, навыки анализа прочитанного, знакомит с литературой разного жанра и вкусов. С целью продвижения чтения школьников, вовлечения родителей в жизнь школьного сообщества проводится фестиваль Tasty Books. В основе лежит международный фестиваль съедобных книг. Экспонаты фестиваля должны быть съедобными и иметь какое-то отношение к книге. Они могут визуально напоминать книгу, либо что-то рассказать об истории книги, могут быть предметом или сюжетами произведений. Жюри оценивает творение, присуждает каждой команде номинации, такие как «Сплоченная команда», «Самая вкусная на вид», «Самая сладкая научная фантастика» и другие. После таких акций библиотеки получают новых читателей. Следующий проект – проект «100 книг». В интеллектуальных школах в рамках этого проекта проходят книжные аукционы, театрализованные постановки, вечера поэзии и другие мероприятия. Например, в рамках ежегодного фестиваля «Жисктап Аясында» участники представляют театрализованную постановку на одно из произведений проекта. Для постановки выбирают самые разные произведения, исходя из возрастных особенностей учащихся, такие как «Алиса в стране чудес», «Белый бим, черное ухо», «Меноматом кожа» и другие. Организация такого мероприятия развивает творческие способности участников, способствует развитию языковых навыков и литературного вкуса. Следующее направление работы по развитию чтения – это реклама. Поскольку в современных условиях интернет – это источник и место для общения, его нужно активно использовать для рекламы и в пропаганде книги и чтения. Для того, чтобы продвигать чтение в виртуальной среде, нужно создавать соответствующий контент. Текст должен дополняться иллюстрациями, информация о книге дополняться ссылкой на ее полный текст, размещаемый материал должен быть полезным и уникальным. Также можно проводить интернет-акции, такие как флешбук, бук-челлендж. И не забываем про нашу печатную продукцию – закладки, буклеты, афиши, постеры и так далее. Следующее направление работы – это развитие традиций семейного чтения.
Для этого создаются в библиотеках клубы семейного чтения. Это одна из лучших форм работы. Совместное чтение книги способствует развитию доверительных отношений между родителями и детьми, дает возможность выслушать мнение друг друга и быть услышанными. Следующее направление работы – информирование пользователей. Это одна из составляющих, важных составляющих. Для информирования используются традиционные книжные выставки, виртуальные книжные выставки. Также используется в этой работе часто рассылка по корпоративной почте или с помощью других приложений. Обычно высылается список литературы, фотовыставки, ссылка на виртуальную выставку. Также это могут быть видеоролики, буктрейлеры, которые создаются учащимися и работниками библиотек. Например, такой, как вы видите на своем экране. И еще одно направление работы – это развитие творческих способностей учащихся. Для этого организовываются мастер-классы. Мастер-классы могут организовываться как отдельные мероприятия, так и могут проходить в рамках других больших мероприятий. Для проведения мастер-классов можно приглашать родителей, учителей, учеников. Далее, создание печатной продукции. Опять же, для создания наших, для рекламы, допустим, тех же закладок, постеров, афиш для мероприятий обязательно можно привлекать учащихся для создания видеороликов, буктрейлеров и так далее. И инсценированные мероприятия, в которых особенно развиваются творческие способности участников, такие как фестивали наши, театральные постановки, посвященные различным юбилейным праздникам, юбилею книги, юбилею автора и так далее, национальные праздники. Таким образом, применение данных методов и подходов способствует мотивации учащихся к чтению литературы разного жанра и распространению тренда к чтению в обществе. Сәлеметсіздерме конференция тыңдаушылары, сіздер таныс болатын практикалық жұмыстың тақырыбы ұқшамдап оқу әдісін дәстүрлі және қашықтықтағы форматта ұйымдастыру. Қазіргі таңда кітапхананың негізгі ролі тек оқырмандардың кітап оқуға деген қызығушылығын ояту ғана емес, сонымен қатар ақпараттық ресурстық орталық ретінде сауатты оқу арқылы оқушылардың мәтінді түсінуін дамыту, ақпараттық және оқу сауаттылығын арттыру. Аталған мақсаттарға байланысты зияткерлік мектептердің кітапханалары көп жұмыстарды жүзеге асырады. Осы бағытта ықшамдап оқу әдісін түрлі форматта пайдалануға болады. Дәстүрлі форматқа шолу жасайтын болсақ, алдын ала бір тақырып бойынша немесе бір жанрдағы шығармалар дайындалады. Содан кейін ол кітаптардың бірінші бетінің көшірмесі жасалады. Бұл көшірмелерге қоса түрлі сұрақтардан құралған кестені әр оқушыға тарату керек. Ол кесте бойынша оқушылар кітаптың атауын немесе шығарманың тақырыбын кілт сөздерді тауып жазулары қажет. Сондай-ақ кейіпкерлер мен аталған орындарды көрсетеді. Кестенің соңында осы тақырыпты оқитыны немесе оқымайтыны туралы дәлелдеме түрінде өз ойын жазады. Заманауи кітапханашы бұл тек дәстүрлі кітапханалық технологиялар мен әдістерді білетін маман иесі ғана емес. Сонымен бірде ақпаратты технологияларды тиімді қолдана алатын жоғары білікті маман. Сондықтан қандай да болмасын іс-шараны әдісті түрлендіре алады, оны өз жұмысына ыңғайластырып пайдаланады. Сол себепті ықшамдап оқу әдісін қашықтықтан ұйымдастырудың жолы көп. Аталған әдіс бойынша таңдалған шығарманың бірінші парағын сабақ барысында оқушыларға электронды форматта жіберіп, мәтінмен толық танысып шығуларын сұрайды. Оқушылар ұсынылған мәтінді электронды түрде оқиды, өз бетінше талдайды, сұрақтардың жауабын табуға тырысады. Тұжырымдарын дәлелдейді және өз ойларын ортаға салады. Орындалу уақыты 5-10 минут. Кейін осы оқығандары бойынша кітапты толық оқу, сонан соң тапсырмада берілген сұрақтардың жауабын шығармадан табу ұсынылады. Енді ықшамдап оқу әдісі бойынша мысалға көшетін болсақ, Сайын Мұратбековтың «Жабайы алма» шығармасын мысалға алып отырмын. Яғни, біз алдымен шығарманың алғашқы парағын оқып алуымыз керек.
Тау бөктері тұтасқан жабайы алма болатын. Соғыш жылдары біз, жас балалар, қалың бөргезге қол аяғымызды қызыл ала жосағып жырғызып, ұзақ күнге алмадан алма таңдап, сол бөктерде тентіріп жүрушедік. Қашқылтым ағалма тістегеніңде мұз шайнағандай қаршылдайтын. Сәлден кейін тісті қамап қалатында зар қақтырып бастырмай тастайтын. Сонда да жетінбіз. Енді кесте бойынша толтырылған жауаптарға мән беретін болсақ, тақырыбы, яғни атауына алма деп алуға болады. Кілт сөздерге алма, соғыс, бөргез, итморон, қарақат, бұтақ, тағы да басқа сөздерді теріп жазуға болады. Кейіпкерлер мен орындарды жазатын болсақ, бұл жерде кейіпкерлер ретінде жас балалар сипатталған орындардың атауы тау бөктері суреттелген. Және де сіз бұл кітапты оқисыз ба деген соңғы сұраққа оқушы оқимын, себебі осы шығарманың толық нұсқасымен танысқым келеді. Соғыс жылдарындағы жас балалардың өмірі маған қызық деп жауап беруіне болады. Көңіл бөліп тыңдағандарыңызға рахмет. Құрметті конференция қатысушылары және біздің әріптестеріміз қонақтар, бүгінгі таңда мынау әлемдік деңгейдегі пандемияның болып жатқан сәтінде көптеген құрылымдар, көптеген бағыттар, соның ішіндегі оқу орындарының басым көпшілігі онлайн форматқа, қашықтықтан оқыту форматына көшіп жатыр. Осыған қатысты Лондондағы білім беру институты колледжінің бас сарапшысы Питер Михистаның бүгінгі таңдағы жаңа оқу жылында оқу тәрбие процесін ұйымдастырудың ерекшеліктеріне қатысты өзінің тәжірибесімен және өзінің пікірімен бөліседі. Сондықтан да барлықтарыңызды қазір осы Питер Михистаның айтып отырған тәжірибесіне және пікіріне құлақ ассайық деп ойлаймын. Бейне жазбаны көруге тамашалауға шақырамын. COVID-19 індетіне байланысты, біз иық тіресіп жұмыс істеуден, виртуалды платформалар арқылы қашықтықтан жұмыс істеуге көштік. Саламатсыз бе. Сол себепті мен көне Таллин қаласындағы үйімнің террасасынан Назарбаев зияткерлік мектептері отбасына сәлем жолдаймын. Әл ауқат және жоғары нәтижелілік. Мен экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының болашақ білім мен дағдылар 2030 тұжырымдамасында ұсынылған кейбір идеяларға тоқталам. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының ресми жұмыс тобы, оның ішінде Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының өкілдері болашақ білім мен дағдыларды талқылау және жергілікті бастамаларды қолдау мақсатында студенттер, ғалымдар, басқа да оқытушылар, әлеуметтік серіктестер мен саясаткерлердің басын қосады. Бұл баяндамада біз әл-ауқат пен теңдікті, нәтижелілікті арттыратын екі негізгі аспект ретінде қарастырамыз. Бірінші кезекте мен зерттеудің өзекті нәтижелерімен бөліскім келеді. Алайда олар кеңінен қолданылмайтындықтан көпшілігіңізді таңғалдырмауы да мүмкін. Физикалық белсенділікті барлық мектеп пәндеріне, мысалы, салауатты өмір салтын әдеттендіру, биология, жаратылыстану, математика, тіл пәндері, тарих сонымен қатар, үзілістер мен сыныптан тыс іс-шараларға кіріктіру оқу үдерісіне жағымды әсер етеді. Мұндай тәжірибе оқушылардың бір-біріне деген озбырлығын, үрейлену деңгейін және сабаққа қатыспау жағдайларын азайтуға себептеседі. Дене шынықтыру сабақтарында орындалатын физикалық жаттығулар түрлерінің де маңызы зор. Корея сияқты кейбір аса тиімді білім беру жүйелерінде дәстүрлі бәсекелестік идеяларынан ұжымдық дене тәрбиесі идеяларына қарай бет алыс байқалады. Біздің денеміз ауқымды жүйенің бір бөлігі. Оқушылардың өзін-өзі тану, өзара қарым-қатынас жасау және жауапты шешімдер қабылдау сияқты әлеуметтік және эмоциялық дағдыларын дамыту, сонымен қатар физикалық белсенділікті оқу үдерісіне кіріктіру
олардың оқу үлгерімін арттыруға ықпал ете алады. Ол неге олай екен? Алдымен физикалық белсенділік пен оқытудың байланысын қарастырайық. Зерттеу нәтижелеріне сәйкес, физикалық белсенділік оқу үлгерімінің артуына ықпал етеді. Дене дегеніміз, миды тасымалдайтын құрал ғана емес. Дене бізге өз ойымызды жеткізуге көмектесіп, ой өрісімізді кеңейтеді. Мысалы, физикалық белсенділікті мектепке дейінгі білім беруге кіріктіру, оқушылардың тапсырманы орындауға зейін қою қабілетін 5,5%-ға арттырады. Бастауыш мектепте бұл көрсеткіш 10,5%-ға дейін артады. Кейбір зерттеулердің нәтижелері көрсеткендей, жас үлкен оқушылардың көрсеткіші бұдан да жоғары болады. Физикалық белсенділік оқуға деген ынтаны арттыратынын, оқушыларға өздерін аса білікті сезінуге көмектесетінін, және оқуға одан да артық жігер салуға ынталандыратынын айтып өткен жөн. Мұның барлығы оқу үлгерімін арттыру үшін қажет. Физикалық белсенділікті сабақта кіріктірген кезде, оқушылар дене жаттығуларын қуана жасап, сабаққа жағымсыз тәжірибе ретінде қарамайды. Сонымен қатар 105 ел ұсынған деректерге сәйкес, оқушылардың 4/5 бөлігі физикалық белсенділіктің күнделікті нормасын орындамайды. Оның үстіне, дүние жүзі халқының 60%-ның гиподинамия салдарынан ауруларға шалдығу тәуекелі жоғары. Дурлық пен басқа да авторлар, балабақшадан жоғары мектепке дейін 270 мың оқушыны қамтитын 213 мектеп бағдарламасына жүргізілген зерттеу нәтижелері, кем дегенде бір әлеуметтік эмоциялық дағдыны дамытуды көздейтін бағдарламалар, оқушылардың қорытынды емтихандардағы нәтижелерін 11%-ға арттыратынын көрсетті. Отыз екі жыл бойы 1000 жас адамның өмірін қадағалаған Жаңа Зеландиялық зерттеу, өзін-өзі реттеу сияқты әлеуметтік эмоциялық дағдыларды жоғары деңгейде меңгерген адамдардың өз тән саулығын жақсартқанын, әртүрлі заттарға, мысалы, ішімдікке немесе шылымға аса салынбағанын, қаржылық жағдайының айтарлықтай жақсы болғанын және қылмыстық әрекеттерді сирек жасағанын көрсетті. Теңдік мәселелері экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының болашақ білім мен дағдылар 2030 жобасы аясындағы талқылаулардың өзекті тақырыбы болып отыр. Теңсіздікті дене тәрбиесімен айналысатын мекемелердің көмегімен шамалы болса да теңелтуге болады. COVID-19 індеті халықтың ауқатты және күнкөрісі төмен топтарының арасындағы алшақтықты одан әрі арттырды. Оқушылардың бірі «Ал біз не істейміз?» деген сұрақ қойды. «Компьютерлерді кезекпен пайдаланыңдар. Бірігіп оқыңдар» деген көптеген ұсыныстар жасалды. Ал байланыс нашар болса немесе мүлдем болмаса не істейміз? Теңдік мәселелерін талқылау барысында әрбір адамның өз пікірін айту құқығы болып, оның айтқанына құлақ салу керек. Ал ұялшақ адамдар, немесе өз ойы мен үлкен арманы туралы тіл қатуға жас қанатын адамдар не істемек? Мектепте тамақтануды ұйымдастыру, оқу орындарының қауіпсіздігі сияқты басқа да көптеген шешілмеген мәселелер толып жатыр. Мұндағы өзекті мәселе, жүйенің аясында қолайсыз жағдайға тап болған балалардың қиыншылықтары туралы ести білу. Біз оқушылармен бірге олардың мәселелерін қалай шеше аламыз. Жақында болашақ білім мен дағдылар 2030 мәселелеріне қатысты өткен жаһандық форумда баяндама жасаған оқушылар көптеген ұсыныстарының біразы төменде берілген. Оқушылар мұғалімдерге онлайн оқытуға жігер салып, қолдау көрсеткендері үшін алғыс білдіріп, біраз тілектерін де айтты. Кадзума атты жапон оқушысы мұғалімдердің тапсырма берген кезде орындайтын тапсырма туралы, тапсырманың маңызы және оны бағалау критерийлері туралы толық түсіндірме бергенін қалайтынын айтты. Қазақстандық оқушы Ардана, оқушылардың ынтасы мен өзіне деген сенім қалыптастыру туралы пікір алмасу барысында, көтермелеудің маңыздылығын сондай-ақ,
жүйелі әрі уақыталы кері байланыс алу, түсінікті мақсаттар қою және бағалау критерийлерін анықтау. Сонымен қатар, ілгерілікті көріп оны байқау қажеттілігін атап өтті. Бұл оқушылардың өзіне деген сенімін арттырып, оларға оқу барысында көмектесетінін нақты элементтер. Оқытудағы анықтық үрейді төмендетуге себептеседі деген пікірмен келіскен басқа да оқушылар болды. Уэсли атты оқушы былай деп айтты. Біз тек бағамен өлшенбейміз, біз бағадан артықпыз. Тағы бір оқушы осы ойды басқаша қайталады. Біз сан емеспіз, адамбыз. Үшінші оқушы жетілдірілген бағалау әдістерін табуды сұрады. Осы және басқа да оқушылар бір тұтас бағалауға көшуді ұсынды. Сұхбат, портфолио жобалар, ұжымдық жұмысқа қатысу. Мұндағы негізгі ой бағалау қағидаттарын оқу мақсаттарына жетелейтіндей қайта қарастыру. Болашақ білім мен дағдыларға бағытталған алдыңғы экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының отырыстарына қатысқан оқушылар теңдік пен бағалау мәселелеріне сан рет қайта оралды. Пайымдар пікірлерді, оқушыларды, мұғалімдерді, мекемелерді және жүйелерді бағалау барысында тым маңызды рөл атқарады деген алаңдаушылық бар. Объективті және субъективті бағалау арасындағы қайшылықтар, білім беру 20-30 мәселелері жөніндегі алдыңғы экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының отырыстарында бағалау құралдарының шынайылығы мен сенімділігін қамтамасыз етуге қойылатын талаптармен қатар талқыланған болатын. Қатысушылар оқытудың игілігі үшін бағалау контекстін кеңейтуге шақырды. Мұндай қадам мұғалімдер мен оқушыларға бағалау құралдарын оқыту құралдары ретінде тиімді пайдалануға себептесетін еді. Оқушылардың көбі қалыптастырушы бағалау барынша әділ және өзекті баға бере алады деп санайды. Ондай бағалау оқу үшін әлде қайда қолайлы. Қалыптастырушы бағалаудың арқасында адамның жалпы әлеуетін керіп, оған қажетті қолдау көрсетуге болады деп саналады. Былтыр Кореяда өткен жаһандық форумда оқушылар саясаткерлер мен мұғалімдерге мынадай пікірлер айтты. Біз емтиханды ғана жақсы тапсыру үшін оқып жүрген жоқпыз. Біз өмірде табысты болуды үйренуіміз керек. Осы екі аспект үнемі қатар жүру керек. Мен олардың айтқан ойларының жаны бар деп санаймын. Оның бірнеше себебі бар. Оқушылардың айтуынша, білім оларға қоғамға игі қызмет ету үшін, яғни шынайы өмірмен байланыс тауып, дағдыларды меңгеріп табысқа жету үшін қажет. Бағалау оларға оқу орындарын бітіргеннен кейін де өмір бойы білім алуға көмектесу керек. Осы компоненттердің арасында тепе-теңдік табалсақ, біз оқу бағдарламасында да, бағалауда да шектен тыс жүктеліммен беттеспейміз. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының бастамасы білім берудегі әл-ауқатқа екпін қойсақ, біз білім беру жүйесіне, адамдардың өміріне, қоғамға жаңа құндылықтар енгізе алатынымызды анық көрсетеді. Біз оқушылардың пікіріне құлақ салып, жалпы адамға зейін қойсақ қана, осының барлығына қол жеткізе аламыз. Біреулер мұны назарға алуға уақытымда, шамамда жоқ деп айтуы мүмкін. Олай болса, біз әлі ауқатқа екпін қойып, оқушылардың оқу үлгерімін жақсарта алатынымызды анықтаған зерттеулерді елемегеніміз. Осы бейне баянның соңында осы пайымдарды растайтын сілтемелер беріледі. Әлі ауқат қажетті дүние. Әлі ауқатқа тек кіріктірілген ойлау, ақыл ой, жан саулығы, эмоциялық күй, дән саулығына көңіл бөлу арқылы қол жеткізуге болады. Ол перспективалық тәсілдеме мен жанашарлықты талап етеді. Өйткені тілектестіксіз басқа адамдардың мұқтаждығын түсіну өте қиын. Ол эмоцияларды ажыратып, оларды басқару, сонымен қатар, болжамдарды тексеруді қамтиды. Өз кезегінде ол мықты білім қоры болса ғана мүмкін болады. Оқушыларға мықты білім қорын дамытуға көмектесу, сіздің негізгі қызметтеріңізді бірі екені сөзсіз. Біз кіріктірілген ыңғайымен ғана сыни және тұтас ойлай аламыз. Қорытындылай келе, әлемде осындай иерархияға сенетін адамдар қалған болса,
COVID-19 індеті көпшілігімізді бұл жағдайға басқаша қарауға мәжбүр еткенін айтқым келеді. Біз бір-бірімізден үнемі білім алуымыз керек. Сонда біз осал болсақ та, бірге боламыз, өйткені барлығын білу мүмкін емес. Біз бірігіп, осындай жағдайда әрекет ету қабілетімізді арттыруымыз керек. Мүдделі тараптар, оның ішінде оқушылар, әл-ауқатты оқу нәтижелерінің бірі ету үшін бас қосып жұмыс істеу керек. Бірлескен жұмыс ойластырылған қарекет жасаған жағдайда ғана тиімді болады. Басқаша айтқанда, барлық мүдделі тараптар білім беру және дағдылар саласындағы экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының бастамалары жергілікті немесе жаһандық деңгейде бірігіп жұмыс істеу арқылы өзіне жауапкершілік алып, қайшылықтарды анықтап, проблемалық жағдайлардың шешімін табу және жаңа құндылықтар шығару керек. Және сол жұмысты 2030 жылы емес, дәл қазір бастау керек. Бұл жаңа өршіл қағида. Сіздермен бет-бе-бет кездесетін күнді асыға күтем. Аман сау болыңыздар. Рахмет. Қайырлы күн тағы да құрметті конференция қатысушылары. Бүгінгі осындай пандемияны кезеңінде қауіпсіздікті сақтау, адамдардың арасындағы қауіпсіздікті сақтау, осы жағдайға ұшырамастың әртүрлі әдіс-тәсілдерін білу әрбір азаматқа өте қажет деп ойлаймыз. Осының аясында барлықтарыңыз назарларыңызға қазір біз мектептегі қауіпсіздікке арналған арнайы бейнежазбаны назарларыңызға ұсынамыз. Бұл бейнежазба әрбір мектептің қауымдастығы үшін тіпті ата-аналар, оқушыларға да білу өте маңызды, сондықтан да экранға назар аударалық. Мектептегі қауіпсіз орта – мұғалімнің рөлі. Қазіргі уақытта қауіпсіз және білім беру үрдісі үшін қолайлы мектептің негізгі компоненттері ретінде қауіпсіз физикалық орта, оның ішінде жарақаттанудың алдын алу, техногенді, антитеррористік қауіпсіздік және тағы да басқалары, карантиндік және шектеу шараларын іске асыру барысында санитарлық қауіпсіздікті сақтау және қауіпсіз психикалық орта қарастырылады. Мектептің физикалық ортасына мектептің ғимараты, аумағы және қоршаған ортасы кіреді. Қауіпсіз физикалық ортаны құру үшін негізгі іс-шаралар. Жарақаттанудың алдын алу мақсатында сынған жиһаздар, құралдардың бөлінісі туралы ақпаратты мектептің техникалық қызметкерлеріне, шаруа іші жөніндегі меңгерушісіне хабарлау қажет. Мектепте бактерицидті сәулелендіргішті пайдалану барысында бөлмелерде оқушылар мен мектеп қызметкерлері болмауы тиіс. Және кіруге болмайды бактерицидті сәулелендіргіш қосулы тұр деген белгі орнатылады. Химия және биология пәндерінің бөлмелерінде химиялық табиғаты әртүрлі реактивтерді бірге сақтауға, зат таңбасы жоқ реактивтерді сақтауға, кәріздендіру жүйесіне реактивтерді төгуге, жеңіл тұтанатын және жанатын сұйықтықтарды төгуге тыйым салынады. Тоққа қосылған электрлік құралдардың бөлінісі байқалған жағдайда құралды тоқ көзінен суырып, қажет жағдайда от көзін көмір қышқылды өрт сөндіргішпен не құммен өшіру қажет. Жеңіл тұтанатын сұйықтық төгілгенде және өрт пайда болған жағдайда от көзін сөндіру керек. Өрт басқа жерлерге таралған жағдайда ғимараттан шығып, тез арада өрт сөндіру қызметіне хабарлау қажет. Жарақат алған жағдайда алғашқы медициналық көмек көрсетіп, мектеп әкімшілігіне хабарлау керек. Қажет болған жағдайда жарақаттанған адамды медициналық мекемеге жеткізу қажет. Мектепте жарылғыш құрылғыға ұқсас зат табылған жағдайда жүргізілетін іс-шаралар. Заттың иесін анықтау мақсатында жарылғыш құралға ұқсас затқа жақын орналасқан оқушыдан не мектеп қызметкерінен сұрау қажет. Заттың иесі анықталмаған жағдайда мектеп директорына және құқық қорғау органдарына хабарлау қажет. Күдікті затты көтеру, тебу, не орнын ауыстыруға тыйым салынады. Күдікті заттың жанында темекі шегуге, не радио байланыс құралдарын пайдалануға болмайды. Қауіпті аумақтан оқушылардың және мектеп қызметкерлерінің эвакуациялануын ұйымдастыру қажет. Жарылыс қаупі туралы ақпаратты мектеп әкімшілігі қауіпсіздік қызметінің басшысынан өзге адамдарға хабарлауға болмайды.
Эвакуация туралы дыбыстық белгі болғанда сабақты тоқтатып, оқушыларды сапқа тұрғызып, балаларды санап, кедергісіз тез арада жақын жерде орналасқан есіктен мектеп ғимаратынан шығу қажет. Оқу бөлмесіні оқшаулау туралы белгі болғанда бөлмені іштен жауып, есіктен және терезеден алыс жерде үстелдің астына тығылу қажет. Мектеп қызметкері не оқушы әжетханада қызметтік бөлмеде, не өзге бөлмеде қалған жағдайда сол бөлменің есігін іштен бөгеттеп жауып қою қажет. Тұтқынға алу барысында жүргізілетін іс-шаралар. Агрессиялы қарсыластық көрсетуге, кенет іс-қимылдарды жасауға және басқыншыларды арандатуға болмайды. Тұтқынға алушылардың тікелей көзіне қарауға болмайды. Басында, әсіресе алғашқы 30 минутта тұтқынға алушылардың бұйрығын орындау қажет. Тұтқынға алынған жағдайда өзін байсалды ұстау қажет. Кесімді шешімдерден бас тартқан жөн. Шабуыл жасау жағдайында қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында терезелерден, есіктерден және басқыншылардан алшақта орналасқан жөн. Мектеп ғимаратында қаруланған адам болған жағдайда қандай әрекеттер жүргізіледі? Мектеп аумағында оқ ату дыбыстары естілгенде, немесе қаруланған адамды көргенде, өзіңізді қолға алып, тез арада қалыптасқан жағдайды бағалап, әрі қарай не істеу қажеттігін анықтау керек. Іс-қимылдың негізгі үш бағыты – жүгіру не эвакуациялау, тығылу және күресу. Егер атылған оқ дыбысы естілсе, сіз және қаруланған адам арасында қашықтық алшақ болса, және салыстырмалы түрде қауіпсіз болса, мектеп ғимаратынан жүгіріп шыққан дұрыс. Мектеп ғимаратынан шығып алыс әрі қауіпсіз жерге кеткен жөн. Мектеп ішінде өз заттарыңызды қалдырып, оған назар аудармау қажет. Мектептен шыққан бойда құқық қорғау органдары үшін қолдарыңызды көтерген дұрыс. Мектептен шығарда өзгелерді өзіңізбен ала кеткен дұрыс, алайда олармен қалып қоюға болмайды. Қауіпсіз жерге жеткенде 102 нөмірі арқылы хабарласыңыз. Қаруланған адам сізге жақын қашықтықта болса, және жүгіріп кету мүмкіндігі болмаса, қаруланған адамның көзіне түспей жасырынып қалған жөн. Мұндай жағдайда біріншіден есікті жауып бөгет жасау керек, екіншіден терезелерден алыс орналасу керек, үшіншіден телефон дыбысын сөндіріп қою керек. Мүмкін болса, терезе саны аз және қалын қабырға жанында орналасу қажет. Сондай-ақ есікті құлыптап, оны жиһазбен бөгеттеп қою керек. Бөлмеде жарық көзін сөндіріп, телефон және өзге электрондық құралдарды сөндіру керек. Терезе және пердені жауып, сырттан сізді көре алмайтындай етіп тығылыңыз. Арнаулы қауіпсіз дыбыс белгісі берілгенге дейін жасырынып, отырған орныңызда қалған дұрыс. Сіз қауіпсіз түрде мектептен жүгіріп шыға алмағанда және жасырыну мүмкіндігі жоқ болған жағдайда, және ең бастысы, сіздің өміріңізге тікелей қауіп төніп тұрған жағдайда ғана басқыншымен күреске түскен қажет. Қаруланған адамды орнынан құлату, не оның іс-қимылына кедергі жасауға тырысыңыз. Ол үшін айналаңыздағы кез келген заттарды, мысалы өрт сөндіргішті, не орындықтарды пайдалануға болады. Осы және өзге заттарды басқыншыға қарай тастаңыз. Мүмкін және қауіпсіз болған жағдайда 102 нөміріне хабарласыңыз. COVID-19 ауруының таралуына қатысты шектеу шаралары барысында мектепке санитарлық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Мұғалім мектеп ғимаратында келесі іс-шаралардың жүзеге асырылуын қамтамасыз етеді. Оқу бөлмесінде оқушылардың бетперге тағуын қадағалау. Оқушылар арасында әлеуметтік қашықтықты сақтай отырып, бөлмеде орналастыру. Пайдаланылған бетперделерге арналған қоқыс шелектердің және қол антисептиктерінің болуын қадағалау. Оқу бөлмесін желдету. Вирустық респираторлық аурулардың белгісі бар оқушыны мектептің медициналық бекетіне жіберу және мектептің медицина қызметкеріне хабарлау. Мұғалім келесі ережелерді қатаң сақтауы қажет. Бетперде тағу және оны уақытында ауыстыру. Әріптестерімен әлеуметтік қашықтықты сақтау, оқытушылар бөлмесіне бармау. Вирустық респираторлық аурулардың белгісі пайда болғанда мектепке келмеу, медициналық көмек алу және өзін-өзі оқшаулау. Карантиндік және шектеулік шаралар барысында халықтың көп жиналатын қоғамдық жерлеріне бармау. Әлеуметтік эмоционалды орта. Оқушыны дағдарыстық жағдайда екенін көрсететін белгілерді мұғалім неліктен білуі қажет. Мұғалім күнделікті түрде балалармен қарым-қатынаста болады. Балалардың кейбірінде қиындықтары немесе эмоционалды жағдайы тұрақсыз болуы мүмкін. Мұғалім оқушының мінез құлқын бақылап, оның қиын жағдайға ұшырағанын анықтаса, дер кезінде ықпал етуге мүмкіндігі бар.
Назар аударыңыз. Мұғалім кәсіби психотерапевтік көмек көрсетпейді. Келесі қауіп-қатер факторларын білу қажет. Балалық шақтағы зорлық-зомбылық, қараусыз қалу, көңіл күйінің бұзылуы және басқа психикалық бұзылулар, стресстік жағдайлар, мысалы, мектептегі мәселелер, үлгерімі немесе тәртібіне байланысты қиындықтар, отбасылық мәселелер, немесе отбасындағы зорлық-зомбылық, қарым-қатынастағы қиыншылықтар, айрылысу, буллинг, алкоголь және есірткі. Ескертуші белгілерін іздеу. Оқшаулауға бейімділігі, сүйікті ісінен бас тарту, мотивацияны жоғалту, заттарды қажетсіз деп қарау, өзін-өзі жек көру сезімі, белгілі бағытының жоқтығы, мақсатсыздық. Бұл ескертуші белгілер келесі жағдайларда маңызды сипатқа айналады. Егер бұл белгілер баланың мінез-құлқында алғаш пайда болса, баланың бойында кенеттен өзгерсе, қайғылы оқиғамен, біреуден айырылумен байланысты болса, дағдарысты жағдайдағы оқушыны байқағанда мұғалім не істеу керек? Психикалық денсаулық саласының маманына немесе медицина қызметкеріне хабарласқанша, оқушыны үнемі қадағалау қажет. Немесе оған қамқор болатын ересектердің қарауында қауіпсіз жағдайына көз жеткізу керек. Оқушы мектепке бекітілген медициналық маманға барғанда бірге бару қажет. Оқушының жағдайын бағалау барысында медициналық маманға оқушы туралы қосымша ақпарат беруі қажет. Бұл маман қажет болса, оқушының ата-анасына хабарлайды. Добрый вечер еще раз, дорогие наши гости конференции, коллеги. Сегодня за все время нашей конференции мы получили очень много отзывов и очень много вопросов. И мы сейчас хотели бы на них ответить. Айт Тулендиевна, Ахмарал Темірбаевна спрашивает, осы семинар сақталама, біздерде ала аламыз ба Түркістан облысынан? Әрине, құрметті конференция қатысушылары, біздің әріптестеріміз, қонақтар, бұл бүгінгі конференцияның барлық жазбасы, осы қай сілтемемен сіздер кіріп отырсыздар, сол сілтеменің ішінде кітапханашылардың арнайы секциясында сақталынады. Сол жазбаны өздеріңізге жүктеп алып, сол жерден қарап көрулерге мүмкіндіктеріңіз бар. Иә, әрине сақталады. Следующий вопрос. Валентина Калиева спрашивает, когда дадут библиотекарям статус педагога? Мы проделываем очень много работы, кроме выдачи книг. Әрине, құрметті әріптестер, педагог кітапханашы мәртебесін алу үшін оған әрине көп талаптар қажет етеді. Өз кезегінде жалпы білім беру мектептерінде педагог кітапханашы мәртебесін, статусын алу үшін бұл тікелей білім және ғылым министрлігінің құзыретіне жататын жұмыс деп айтуға болады. Себебі біз Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымы, біз білім және ғылым министрлігіне бұл сұраққа қатысты ондай ықпал ете алмаймыз, яғни құзыретті емеспіз. Сондықтан да мен ойлаймын, облыстық білім басқармаларына, қалалық білім басқармаларына, тіпті мынау білім және ғылым министрлігіне өздеріңіздің ұсыныстарыңызды берсеңіздер болады деп ойлаймын. Осының аясында әрине министрліктің тарапынан осы өзекті сұраққа жауап беретін мамандар табылады деген үлкен сенімім бар. Себебі біздің Назарбаев зияткерлік мектептерінің дербес білім беру ұйымында барлық зияткерлік мектептерде 2016 жылдан бастап осы педагог кітапханашы деген арнайы мәртебе берілді. Бірақ бұл мәртебені беру үшін біз тек қана кітапханашы мамандығын бітірген мамандарға ғана берген жоқпыз. Ең алдымен біздің квалификациялық, яғни талап, ең алдыменен мұғалім мамандығын бітірген, екінші кітапханашы деген мамандықты бітіргеннен кейін ғана барып, осы біз педагог кітапханашы деген мәртебені береміз. Бұл біріншіден. Екіншіден, тек қана дипломға ғана қарамаймыз. Келген маман екі жақты, жаңағыда педагогикалық мамандығы бар, әрі кітапханашы мамандығын бітірген біздің мамандарымыз. Жаңа өздеріңізге көрсеткендей, кітапхананың аясындағы жүргізілетін барлық бағыттар бойынша жұмыс жасайды. Екіншіден, үш тілділікті меңгеруге қатысты біліктіліктер болу керек, дағдылар болу керек, сондықтан да
педагог кітапханашы тек қана кітап беріп, болмаса тек қана балаларға кітап оқытудың жаңағы түрлі әдістерін көрсетіп қана қоймайды. Өздеріңіз жаңа көздеріңізбен көрдіңіздер, дәлелдерді де көрсеттік. Жан-жақты әр маман, мұғалім ретінде сабақ береді, кіріктірілген сабақты. Екіншіден жаңағы кітапхананың аясында көптеген бағыттарменен жұмыс жасайды, сондықтан да біздің мамандарымызға қойылатын талаптар да өте жоғары. Следующий вопрос задает Дана Даулетпаева. Хотелось бы задать такой вопрос. Почему в школьную библиотеку не поступают современные книги? Они очень популярны среди школьников, но в школьной библиотеке их нету. Әрине, сұрақтарыңыз өте өзекті. Бұл тек бір емес, бірнеше біздің осындай жалпы білім беру мектеп кітапханасында жұмыс жасайтын мамандарымыз біздің семинар барысында үнемі осындай сұрақтарды қояды. Бірақ мектеп кітапханасында заманауи кітаптарменен, әдебиеттермен толықтыру құзыреті де бұл жергілікті облыстық білім басқармалары менен қалалық, аудандық білім басқармаларына құзыретіне тиесілі. Себебі егер де жергілікті бюджетте арнай қаражат қарастырылып, арнай тапсырыс берілген жағдайда, онда әрине бұл заманауи кітаптарды алуға мүмкіндігі бар. Бұл тұрғысынан әрине Назарбаев зияткерлік мектептері ешқандай құзыреті болмағандықтан біз ешқандай жауап бере алмаймыз. Тек өздеріңізге қай жаңағы құзыретті органдарға бағынады біздің әрбір мектебіміз, сол білім басқармалары арқылы жергілікті бюджетке тапсырыс берулеріңіз керек, сол арқылы жүзеге асырылуға тиісті. Айсұлу Сайрамбаева, мектеп кітапханашыларына арналған әдістемелік көмектеріңіз үшін Аида Төлендиевна сізге алғысымызды білдіреміз деп жазыпты. Айгүл Артықпаева, заманауи кітапхана жұмыстары өте қызықты деп жазыпты. Алмажай Мұратова, мектеп кітапханашыларына осындай курстарды өтсе тереңірек мағлұмат алар едік деген. Рахмет, әрине біздің өздеріңізге жаңа конференцияның басында да бір ауыз тоқталдым. 2012 жылдардан бастап біздің барлық зияткерлік мектептерде өзі 20 зияткерлік мектеп жұмыс жасайды. Әрбір облыс өңірлерінде, қалаларда міне осы зияткерлік мектептердің мектеп кітапханасында, мектебіміздің базасында біз жыл сайын кем дегенде 4 рет осы жалпы білім беру мектеп кітапханашыларына арналған тегін тәжірибе тарату семинарларын үйретеміз. Бұл ешқандай да курстардан ешқандай кем емес. Әрине, бұл жерде біз сертификат бермесек те, өзіміздің күнделікті жұмысымыздағы жасап жүрген тәжірибелерімізбен бөлісіп үйретеміз. Сондықтан да осындай өткізілетін, ұйымдастырылатын семинарларға мүмкіндігінше қалып қоймай қатысқандарыңыз жөн. Екіншіден, тағы да бір айта кететін дүние, Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының қоластында, яғни қарамағында филиал ретінде педагогикалық шеберлік орталығы жұмыс жасайды. Осы педагогикалық шеберлік орталығында мектеп кітапханашыларына арналған ақылы түрде курс өткізіледі. Егер сіз мысалы осында курстан өткіңіз келетін болса, 2 күндік, 3 күндік курс бар. Осы курста сіз қажетті барлық жаңағы 32 сағатқа арналған тақырыптардың аясында, курстың аясында өзіңізге қажетті ақпараттарды, білімді алуға мүмкіндігіңіз бар, және бұның соңында сертификат алу мүмкіндігі бар. Бұл ақылы түрде курс. Үшіншіден, барлық зияткерлік мектептердің мектеп педагог кітапханашыларының арнайы жеке парақшалары бар. Фейсбукта, әлеуметтік желілерде, Инстаграм желісінде арнай сайттар жұмыс жасайды біздің мектеп кітапханасының. Осы желілерде біздің педагог кітапханашылар өздерінің жасап жүрген жұмыстарын міндетті түрде ұдайы, күнделікті жиі жариялап отырады. Өз кезегінде тағы да бір айтатын дүние, бұл виртуалды әлемде, онлайн түрде сіз мынау Фейсбук парақшаларында әрбір Назарбаев зияткерлік мектебінің педагог кітапханашысы сол өңірдегі мектеп кітапханашыларының басын қосқан арнайы қоғамдастық жұмыс жасайды. Мысал үшін, Жамбылда Жамбыл облысы кітапханашыларының арнайы Фейсбуктағы парақшасы жұмыс жасайды. Алматы облысының бар, Алматы қаласы, сол секілді Қызылорда, немесе Ақмола облысы, Қарағанды облысы секілді осындай мектеп кітапханашыларының қоғамдастығы осы Фейсбук парақшасында арнайы тобы жұмыс жасайды. Ол жерде администратор ретінде педагог кітапханашы
зияткерлік мектептің педагог кітапханашысы өзі үйлестіреді осы жұмысты. Ол жерде біздің бөліскен тәжірибемізбен танысуға мүмкіндіктеріңіз бар. Екіншіден, мектеп кітапханасындағы өзіңіздің жасаған заманауи қызықты, егер де бір әдістеріңіз болатын болса, сол әдістеріңізді де Facebook-тағы топтың парақшасына салуға мүмкіндігіңіз бар. Ол жерде сұрақтар қоюға болады, сұрақтарыңызға жауап алуға болады. Сондықтан да бұл да сіздерге үлкен көмек болады деп ойлаймын. Егер де мұндай Facebook-тағы парақшаларымызды естімесеңіздер, көрмесеңіздер, арнайы осы әрбір өңірдегі зияткерлік мектептің кітапханасының парақшасын табу арқылы достық жіберіп, осы жерден өздеріңізге пайдалы сілтемелерді, пайдалы ақпаратты алуға мүмкіндігіңіз бар. Яғни бұл өз кезегінде онлайн түрде, виртуалды түрде әрбір өңірдің Қазақстан бойынша мектеп кітапханашыларының бірігуіне, бір-бірімізге ортақ сұрақтарды бөлісуге, тәжірибемізді бөлісуге және де әріптестік қарым-қатынасты нығайтуға үлкен септігін тигізіп отырған әлеуметтік желі деп айтуға болады. Сондықтан да барлықтарыңызды осы әлеуметтік желідегі біздің парақшаларымызға тіркелуге, жазылуға шақырамын және белсенділік танытуларыңызды сұраймын. Рахмет. Дальше продолжим. Айгуль Артықпаевна пишет, что Padlet платформа очень полезна для библиотечной работы. И все хотят узнать, а бесплатная ли она? Әрине, сіздер бүгін көрген онлайн қосымшалардың барлығы тегін түрдегі қосымшаларды біз көрсетуге тырыстық. Бұл Padlet-ті сіз сұрап отырған Padlet қосымшасы да тегін пайдалануға мүмкіндігіңіз бар. Өздеріңіз байқаған шығарсыздар, осы мектеп кітапханасының аясындағы жасалатын тәжірибелердің барлығы аса ешқандай қаражатты қажет етпейтін, жаңағыдай қиналатындай ондай әдістер емес. Өздеріңіз көргендей, біріншіден жаңа компьютер болса, екіншіден сол ғаламтар болса, және де түрлі түсті қағаздарменен әртүрлі ұсақ түйек заттар кетеді, бірақ бұл жерде сіздерге кәдімгідей жасауға өте қиындық туындататын тәжірибелер жоқ. Барлығы тегін жаңа ресурстарды пайдалану арқылы жасауға да мектеп кітапханасының ішінде осындай мүмкіндіктің бар екенін біз сіздермен бөлістік. Рахмет. Тағы да сонымен қосымша бізге жазып жатыр, рахмет, алғыстарын білдіріп жатыр. Барлығы түсінікті, қысқа әрі нұсқа, сонымен қатар конференция өте жоғары деңгейде өтті деп жатыр. Біз де алғысымызды сізге білдіреміз. Рахмет. Әрине, құрметті конференция қатысушылары, құрметті қонақтар, біздің мектеп кітапханасында жұмыс жасайтын әріптестеріміз, бүгінгі тамыз конференциясында кітапханашыларға арналған секция сіздерге біршама жұмыстарыңызды үйлестіруге, жаңаша жұмыс жасауға бір серпін берді деген үлкен сенім артамыз. Әрине, сіздерменен осындай бірігіп қауышу, бірлесіп жұмыс жасауға біз әрдайым ашықпыз. Барлық зияткерлік мектептердің педагог кітапханашылары сіздерге қолымнан келгенше әдістемелік көмек беруге дайынбыз. Өз кезегінде, жаңа өздеріңізге айтып өткендей, тәжірибе тарату семинарлары біздің жаңа оқу жылында реті келсе, офлайн түрінде бетпе-бет кездесіп өткіземіз. Егер елдегі жағдай, пандемия жағдайы күшейіп кететін жағдай болатын болса, онда әрине онлайн түрінде бөлісеміз. Сондықтан да біз сіздерменен қоштаспаймыз. Алдағы жаңа оқу жылында көптеген тағы да тың тәжірибелерімізді бөлісеміз, тағы да кездесеміз деген үмітіміз бар. Жаңа оқу жылында барлықтарыңызға толағай табыс тілеймін. Көп оқырмандарыңыз көп болсын. Оқуға құштар мектеп жобасы, кітап оқуды насихаттаудың осы жобасы өміршең болсын. Оқуға құштар мектебінің жобасын жүзеге асыруда жалпы балаларымыздың жан-жақты қажетті дағдыларды бойына сіңірген осындай жан-жақты толыққанды тұлға болып қалыптасуына сіздердің де осындай үлкен үлестеріңіз бар. Сондықтан да жаңа оқу жылы құтты болсын. Сіздерге тек жақсылықтар тілеймін. Аман болыңыздар, келесі кездескенше сау-сәлеметте болыңыздар.